Арма көрермен, қайырлы таң қазақ елі. Алтай арнасында Алтайдың ақпаратты сазды бағдарламасы. Студия төрінде мен Досжа Мұхамедқали және де менің әріптесім Яна Момлева. Бүгінгі жаңа күндеріңіз, жаңа апталарыңыз, жаңа мүмкіндіктеріңіз сіздерге тек жақсылығымен келсін дегіміз келеді. Әрбір күн сіздерге бақыт, шаттық, табыс алып келсін. Қайырлы таң, қадірлі көрермен, сіздермен Алтай таңы бағдарламасы. Баршаңызға жақсы күн үлкей тілейміз. Бүгін бізде дүйсенбі аптаның алғашқы күні. Негізі дүйсенбі ауыр күн деп айтып жасады ғой. Ал біз сіздерге дүйсенбілеріңіз сәтті әрі күнілді өтсін деп тілейміз. Дорогие телезрители, доброе утро! Сегодня на календаре 19 февраля, понедельник. В такой морозный день мы желаем вам отличного начала недели. Пусть все приятные случайности, которые сегодня происходят, подарят вам эмоции, счастье, веселье на всю неделю. Поэтому мы хотим вам пожелать сегодня в мороз только всего самого наилучшего. И главное, согревайтесь и одевайтесь потеплее. Ал бүгін бізде тақырып бақыт формуласы. Досжан, сен үшін бақыт ол не? Мен үшін негізінен бақыт деген бұл ата-анамның амандығы, жаңағы мықты денсаулық. Осы екеуі мен үшін бақыт деп айтар едім. Знаешь, я думаю, что счастье – это то, что нельзя почувствовать, да? Вернее, можно почувствовать, но нельзя потрогать и пощупать. Скорее всего, это что-то необъятное, и я согласна, что это счастье твоих близких, твоих родных людей, и ты действительно будешь счастлив, когда вокруг твои люди будут счастливы. И знаешь, на самом деле, для меня вот счастье, я когда прихожу домой вечером и понимаю, что мой сегодняшний день прошел счастливо, когда, например, я выполнила все дела, или вот все так хорошо сложилось, и я действительно чувствую себя счастлива. И вот хочу спросить, өзінің ең бақытты күнін туралы айтшы? Менің ең бақытты күнім, бәлкім, қалай айтсақ болады. Туған күнім шығар. Осы жылдағы тойлайтын 15-ші тамыздағы туған күнімді өмірімде ең бір бақытты сәттердің бірі деп есептер едім. Ал сен үшін, сағанда қойыншы осы сауалды өзің. Да, знаешь, наверное, это, скорее всего, какие-то праздники или приятные события. Сейчас, например, я вспомнила, когда ездила на отдых. Это было, кстати, 15 августа тоже. Это было 15 августа, и тогда я узнала, что я поступила на учебу туда, куда я хотела, как раз по своей профессии, еще и на грант. И я помню, знаешь, не было интернета, там сеть не ловила, и со всех телефонов пытались найти, зайти на этот сайт, и тут мне пишут, что вот поступила на грант. Это действительно были такие яркие, долгожданные такие эмоции. А еще счастливый день был, кстати, когда родилась моя сестренка, тоже вот такой, моя мечта была. Вот, поэтому, наверное, для меня это и есть мои счастливые дни. И я думаю, что, дорогие телезрители, если вы хотите с нами поделиться, какой счастливый день в вашей жизни, то мы будем очень рады прочитать это. Вы можете нам написать нам на WhatsApp 837-235-1034 или позвонить и поделиться своим счастливым днем, рассказать нам по телефону 52-24-49. Мы будем очень рады. Талғатжан, а мы продолжаем. Және де күннің бақытты болу үшін саған да не қажет? Қайтадан жаңағы сауалды, күніңнің бақытты болу үшін не қажет? Яғни күнді жаңағы өзіңнің ойыңдағыдай өткізу үшін маған бірінші кезекте жаңағы сергектік қажет деп өзім есептер едім. Енді былай қарағанда мен ұйқым келіп жүрген кезде бір күндік жаңағы жұмыс өнімділігім өте төмен болады. Сондықтан да осындай жаңа апта басталған кезде барынша ертерек жатып ұйқымды қандырып алуға тырысамын. Иә, дұрыс айтасың. Шын мәнінде адамға болу үшін көп нәрсе керек емес, бірақ бұны түсіну үшін көп уақыт кетеді. Дорогие телезрители, я думаю, что все-таки, да, нам для счастья надо совсем немножко, но надо большое количество времени, чтобы понять, насколько ты счастлив. Я думаю, что еще счастливый человек – это здоровый человек, человек, который заботится… Дин сауадам бақытадам. Я дұрыс айтасың. И я думаю, что это человек, счастливые люди, они заботятся о своем теле. И, наверное, как это и есть решающий фактор, потому что человек, который занимается физическими нагрузками, наверное, у него даже меньше времени для грусти, то есть у него свободное время, он начинает тренироваться, зарядка у него какая-то. Ты согласен со мной? Енді жаңаға қолы бос емес адам, тіпті жаңаға уайымдауға, депрессия, стресске де уақыты болмайды деп өзім есептер едім. Сондықтан да барынша жаңаға бір күндік жоспарды адам толтырып тастау керек.
таңға сегізде тұрамын, таңға ас жемін, жаттығу жасаймын деген сияқты, яғни жоспар бірінен кейін бірі жаңағы тіркесіп тұра берген дұрыс сияқты. Да, и вот я думаю, что действительно люди, которые составляют план себе, да, например, на будущий день, то им намного легче ориентироваться, то есть они уже знают, ну, что им надо делать, чем заниматься, и поэтому вот жаттығу жасайсын, это вот и входит в, как в главное, наверное, с того, как входят люди в этот день. Поэтому я думаю, что зарядка это является главной особенностью и началом здорового и доброго утра, а также счастливого утра. Поэтому, дорогие телезрители, давайте мы сейчас с вами начнем здоровое утро понедельника вместе и будем тренироваться, начнем с зарядки. Я енді білікті мамандар осы тұста жаңағы жаттығуға қатысты өзінің ойларын айтқан екен. Бірінші кезекте таңды тамақтан да емес, жалпы басқасынан емес, ең бірінші кезекте дәл осы жаттығудан бастау керек деп жатыр. Иә, сағат 8-ден 8 минут кеткен екен, құрметті көрермен, дәл қазір назарларыңызға біз таңғы жаттығу айдарын ұсынғымыз келіп отыр. Бізбен бірге болыңыздар. Доброе утро, уважаемые телезрители! Приглашаю вас на разминку с телеканалом «Алтай». Таңмен тірлікке кіріскен көрермен, қайырлы таң, Алтай арнасында Алтай таң ақпаратты. Сазды бағдарламасы бүгін біз жаңағы бақыт формуласы, яғни бақыттың формуласы адам бақытты болу үшін не істеу керек, сол туралы тақырып жаңаға талқыламақпыз. Өздеріңіз ойларыңыз болса, біздің экранда көрсетілген ақпарат, яғни номерге хабарлассаңыздар болады. Яна, енді жаңағы маған қояр сауалдарың бар еді ғой сенің.
Я менде сұрақ бар. Душан, сен бақытты адамдар уақытқа қарамайды деген сөздің мағынасын қалай түсінесің? Я енді менше бақытты адамда уайымдайтын уақыт болмайды сияқты. Шынымен де жаңа ғана атап өткендей, адам бір күндік жоспарын шынымен де бір тығыз орналастырып тастаса, жаңа пайдалы дүниелерге жұмсайтын болса, ол бақытты адам. Яғни, бұлай айтылып, бір күнің екінші күніңмен ұқсамасын дейді. Сенсең егер, иә? Да, я поняла тебя, знаешь, ну, я вообще считаю, что счастливые люди, да, они не смотрят на время, вот, да, например, потому что они счастливы, и неважно в какое время. И хочу привести такой пример, наверное, ты меня тоже поддержишь и вспомнишь, когда мы в детстве играли с утра до вечера на улице, на площадке, да, мы могли заниматься, поиграть в различные игры с друзьями, да, и мы никогда не смотрели на время, только когда мама звала нас, да, домой, только тогда мы возвращались и уже видели, что там, не знаю, часов 7, 8, да, уже вечера, и ты забегал только домой и думал, ух ты, как быстро пролетел день. Поэтому, дорогие телезрители, мы желаем всем вам, чтобы вы никогда не смотрели на часы, но это в хорошем смысле, да, потому что вы настолько счастливы, что вам некогда следить за временем. Ну, еще я думаю, что счастливые люди, они занимаются любимым делом. Ты со мной согласен? И вот, смотри, я хочу узнать, ты занимаешься любимым делом, быть журналистом, это твоя мечта была? Иә, менің бала кезімнен келе жатқан басты армандарымның бірі, енді былай айтайыншы, бастауыш сыныпта мен ғарышкер болуды армандағам, кейіннен өсе келе осы телевизия саласы, жаңағы теледидарды көптеп көргеннен кейін осы журналист болсам, бірақ ол кезде бұл мамандықтың журналистика деп аталатын мен білмегем. Жағына телевизордың ішіндегі адам ретінде елестететін, сондай-ақ қалай айтсақ, журналистика дегенде мен осы телевизия саласына қатысты ғана деп ойлайтын. Газет, радио, интернет журналистика дегенде мен мүлдем білмейтін. Енді ауылда тұрғаннан кейін ба біздің жаңағы бір қарайтын дүниеміз осы теледидар ғана ғой бізде? На самом деле, кстати, у меня тоже была такая история. Я смотрела всегда телевизор диктора и думала, вот, я тоже буду сидеть в телевизоре и как диктор. И тоже же не знала всю эту специфику работы. И мечтала я, наверное, с класса шестого, когда начала вести мероприятия. И я, когда начала вести мероприятия, я думала, вау, я также буду, только теперь уже в телевизоре. Вот, и... Как говорится, мечты, они сбываются, поэтому, а на самом деле, тоже путь был, ну, непростой, то есть с 8 класса, потом с 8 по 11, наверное, я пыталась поменять профессию, что-то уйти в медицину, а в 11 классе, когда уже проготовилась такое большое время, поняла, что, скорее всего, это не мое, и мне нужна активная такая жизнь, как в журналистике. И поэтому я решила все-таки сменить свой профиль и остаться на своем выборе, который был еще в 6 классе. Вот. И как ты думаешь, насколько вот люди, которые занимаются своим любимым делом, они счастливы? Енді тағы бір тұжырым келтіруге дейін, осы тұста жалпы өзіңнің салаңа, өзіңнің жұмысыңа негізінен хобби ретінде қарау керек дейді. Сонда ғана сен жетістікке жетесің, сонда ғана сен бақытты боласың. Жұмысқа келіп алып, бұл жұмыс қашан бітеді екен, мен қашан айлық алады екен деп отыра беретін болсаң, бұл сенің салаң емес, сенің жұмысың емес. Жалпы өзіңнің салаңа, өзіңнің жұмысыңа сүйікті ісің ретінде қараған дұрыс. Да, ну вот смотри, хобби, например, есть люди, да, которым тяжело на работе, они приходят, да, домой и начинают, да, творить, выплескивают всю свою положительную энергию. И делают себя счастливым. А если говорить, ну, на самом деле, ну, на работе же им ведь тяжело, так что, возможно, хобби превратить в свое любимое дело тоже как идея, да, в виде какого-то бизнеса или бизнес-идеи, поэтому это очень актуально еще, наверное, к людям, которые находятся в декрете, да, или по состоянию здоровья, да, не могут выходить из дома, и у них такое счастье, наверное, они находят именно в этих поделках, да, в хобби, которым они занимаются на самом деле. А еще, знаешь, есть профессия, конечно, ты знаешь, даже не профессия, ну, астролог, да, который любит общаться со звездами, да, и потом мы узнаем, что другим знаком зодиака, да, предсказывают звезды на сегодняшний день. Давай, мне кажется, будет очень интересно нам с телезрителями послушать, что на 19 февраля говорят звезды всем знаком зодиака. Маған да қызық болып отыр, жалпы мен өзім тамызда өмірге келгендіктен бүгінгі күнде жалпы арыстандар үшін қандай жағымды жаңалық бар, күн суық болса да жаңағы жүректеріңіз жылы болып, істеріңіз алға баса берсін деп айтқымыз келеді. Құрметті көрермен, дәл қазір назарларыңызға бүгінгі жұлдыз жорамалайдарын ұсынамыз. Бізден алыстамаңыздар.
Тоқты, достарыңыздың денсаулығына қамқорлық жасаңыз. Бәлкім олардың бірінің денсаулығына кінәрат бар және дәрігерге бару үшін немесе өзіне көмектесер жақсы маман іздеу үшін оған сіздің көмегіңіз қажет болуы мүмкін. Овны, побеспокойтесь о здоровье друзей, возможно, у кого-то проблемы и требуется ваша помощь, вплоть до совместного похода к врачу или совета по поиску специалиста. Торпақ, достарыңызбен естелікке толы кеш өткізіңіз. Жас кезіңіздегі сүйікті әуеніңізді тыңдаңыз. Бұл кеш өте әсерлі болары сөзсіз. Тельцы, устройте ностальгические посиделки с друзьями с просмотром старых фото и прослушиванием музыки вашей юности. Этот вечер станет одним из самых светлых воспоминаний этого года. Егіздер, кешке қарай ұйықтау қиын болса, тас қараңғыда ұйықтап жүргеніңізге көз жеткізіңіз. Бұл ұйқының сапасын айтарлықтай жақсартады. Близнецы, если у вас проблемы со сном, убедитесь, что спите в абсолютной темноте. Это улучшит качество сна в разы. Шаян, ауа райына сай киінуге тырысыңыз, және трендтегі сәнді қумай денсаулығыңызға мән беріңіз. Раки, старайтесь одеваться по погоде, а не гнаться за трендами. Рискуете нанести вред здоровью. Арстан, жақсы досыңызбен кездесуді күтіңіз, онымен қарым-қатынастан ләзәт алыңыз, әр сәтті бағалаңыз. Львы, ждите встречи с хорошим другом, наслаждайтесь общением с ним, цените каждый миг. Бикеш, балаңызды өз мысалыңызда кітап оқуға баулыңыз, бірақ өзіңіз кітап оқымасаңыз, оны мәжбүрлемеңіз. Девы, приучайте ребенка к чтению собственным примером и красивыми красочными изданиями книг. Не требуйте от него того, что не делаете сами. Таразы, бүгін алдын ала жазылаусыз маникюрге баруға қолайлы күн. Нәтижесімен сапасы сізді қуантары сөзсіз. Весы, сегодня хороший день, чтобы сходить на маникюр без предварительной записи. Получите удовольствие от процесса, а результаты качества порадуют. Саршаян, жақындарыңыздың жүзіне қуаныш ұялату үшін ақша шығындаудан қорықпаңыз. Олардың қуанышы сізге екі есе болып қайтады. Скорпионы, потратьте деньги на приятные эмоции родных, их радость окупится старицей. Смех продлевает жизнь, улыбайтесь чаще и шутите без повода. Мерген, өз балаңызды басқа балалармен салыстырмаңыз. Өздеріңіздің іс-әрекеттеріңіз арқылы ғана баланы тәрбиелеуге болады. Стрельцы, не сравнивайте ребенка с другими в назидание. Это негативно сказывается на детской психике и очень травмирует. Мотивируйте его только собственным позитивным примером или поощрениями. Тауешка, жұмыста еркін кесте бойынша қызмет атқарып жүрсеңіз, жұмысты ертерек бастап, ертерек бітіруге тырысыңыз. Сол кезде бос уақытыңыз көбірек болары сөзсіз. Козероги, если на работе свободный график, попробуйте приходить пораньше и раньше заканчивать. У вас появится ощущение, что стало больше свободного времени. Суғиғыш, ескі және жаңа достарыңызбен кездесетін, сөйлесетін және шынайы әңгімелесуге арналған күн. Құпияларыңызбен бөлісіңіз. Водолеи, день для встречи со старыми и новыми друзьями, общения и честных разговоров. Делитесь сокровенным. Балықтар, бүгін сіз болашақта сәтсіздікке жол бермеуге көмектесетін баға жетпес сабақпен тәжірибе аласыз. Бастысы асықпаңыз, сонда жақсы күн болады. Рыбы, сегодня получите бесценный урок и опыт, который в будущем поможет избежать провала. Не торопитесь, позвольте всему идти своим чередом. Құрметті көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Енді келесі кезекте бір жағымды жаңалықпен бөліскім келіп отыр. Өскемен қаласына Асылтас театры ақпан айында гастрольдік сапармен келеді екен. Яғни біздің Шығыс Қазақстан облыстық драма театрдың сахнасына арена драмасы қойылады. Бұл 19 ақпан 17:30, сондай 19:30-да Асылтас театры Instagram парақшасында жазған, біздің аренамыздың ауқымы өте кең, тіпті ұшы-қиыры жоқ деуге болады. Тіршілік бар жерде ақша да, байлық та бәрі бар. Керісінше, аренасына сыймай жатқан қаншама ел бар, деп өздері осындай жазған Instagram парақшасында қалдырған екен. Енді бұл театрдың құрамында атақты жаңағы дулыға Ақмолда, сондай Салтанат Бақаева бар. Автор бұрылы енді Бақыт Беделхан, режиссер Еділі Нұрсұлтан, және де актерларды өзім тоқталып айта кеттім. Иә, осындай бүгін керемет жаңаға премьераның куәгері болу үшін 17:30 сондай 19:30-да Шығыс Қазақстан облыстық драма театрына барсаңыздар болады. Құрметті Өскемен қаласының тұрғындары, сіздерді 19 ақпан, 17:30 және 19:30-да Шығыс Қазақстан облыстық драма театрында «Арена» атты спектакліңізбен күтеміз. Келіңіздер, өнеріміз тамашалаңыздар. Театрда жолығайық.
Жанна, у меня есть следующие новости для наших дорогих телезрителей. Сотрудник полиции Данияр Каирханов в области Абай указывает путь своим коллегам, поскольку из-за нулевой видимости передвигаться практически невозможно. Мужчина идет отважно, преодолевая сильный ветер, метель и холод, чтобы поскорее добраться к людям, которые стоят близ села Кукпекты. Храбрый поступок восхитил пользователей социальных сетей. У меня есть еще одна новость. В Усть-Каменогорску засыпало снегом, а затем нагрянул 30-градусный мороз, и сотрудники коммунальных служб трудятся день и ночь. А чтобы отблагодарить и согреть работников, задействованных в борьбе со снегом, волонтеры раздавали им горячий чай и баурсаки. Да, так что, дорогие телезрители, потеплее одевайтесь, согревайтесь теплым чаем, а мы сейчас вам подскажем рецепт вкусного печенья миндального, поэтому скорее берите листочки, записывайте рецепт и начинайте его уже готовить, чтобы согреваться чаем с вкусным печеньем. Давайте посмотрим рецепт. Құрметті көрермен, хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтайдан ақпаратты сазды бағдарламасы ені.
Я жанадан қадырға қосылған көрермен болса қайырлтан дейміз. Ал Досжан, сен білесің бе, бақытты адамдар ризашылықпен өмір сүреді. Яғни біз өзімізде бар нәрсені бағалағанда айналымызды позитивпен толтырамыз. Я енді өзіміздегі бар дүниеге жаңағы шүкіршілік етіп, осыған ырза болып жүрсек, шынымен де бұл енді бақытты адамның қасиеті деп өзім айтқым келеді. Негізінен енді қазіргі уақытта әлеуметтік желі дамыған, сол сияқты біз көбінесе не істейміз, жаңағы блогерлердің өміріне қызығып жатамыз, өзімізге бір көңілім толмай, бізде неге бұлай емес деген сияқты ойға беріліп жатамыз. Бұл негізінен қателік екен. Бұл жаңағы психолог, білікті мамандар да растап отыр. Яғни біреудің өміріне қызығып, өзіңнің өміріңе жаңа көңілің толмау, бұл үлкен қателік екен. Да. Адам өміріне емес, жалпы өз-өзінен жаңа көңілі толмай, өз-өзін қамшыласа, сонда ғана жетістікке жетеді екен. Да, я думаю, что это прекрасно поднимает настроение, да, когда ты благодаришь другого человека, да, даже, например, продавца в магазине, да, или, например, водителя автобуса, поэтому можете поблагодарить любого прохожего, который уступил вам дорогу, да, на тропинке. А я хочу сейчас сказать Досжан Сагандарахмет, что ты со мной сейчас ведешь такую передачу «Алтай Таны». Мы вместе поднимаем настроение нашим телезрителям. Спасибо большое, да, нашей команде, что в такой морозный понедельник мы все вместе собрались и сейчас ведем такую прекрасную передачу. Поэтому, дорогие телезрители, не забывайте благодарить, благодарите своих близких, родных, незнакомых людей, поэтому я думаю, что это принесет радость не только вам, но и вашим окружающим, поскольку вы сами создаете атмосферу добра и счастья вокруг себя и своих людей, которые рядом с вами находятся. Я енді мен де осы экранның алдында бізбен бірге отырған көрерменге рахмет айтқым келіп отыр. Сонда саған да әрине рахмет, осылай менің қасымда қазақ тілінде эфирді тізгіндеп отырғаныңа саған да алғыс білдіргім келеді. Рахмет. Және де адам бақытты болу үшін өзін неше түрлі ойлардан аулақ ұстап, өзін басқалармен салыстырмауы керек. Я думаю, что все-таки нужно избегать негативных мыслей, да? То есть бывают мысли, они буквально съедают людей, поэтому если ты будешь себя постоянно за что-то ругать, то это негативно скажется, конечно, и на твоем здоровье, и на твоем поведении. И я думаю, что нужно начинать каждый день с улыбки. Ты встаешь, ты улыбаешься и начинаешь хвалить себя. А еще лучше делать так, ну, я так думаю, что, да, список дел писать, небольших таких. Да. И когда ты вечером открываешь, например, этот блокнот или там листок, который у тебя, отмечаешь галочка, да, и ты уже радуешься и говоришь, вот какой я молодец, что сегодня вот столько дел сделал, да? Яғни, әр жасалған, әр біткен іске осындай жаңағы галочка дейміз, қойып отыратын болсақ, бұның өзі бір адамға жетістік ретінде көріне бастайды. Я жаңағы бір өзің тоқталдың ғой, басқалардың өміріне қызығу арқылы өзіңнің көңіл күйіңді түсірмеу керек дейді. Енді мен бұл тұста жаңағы әлеуметтік желіде бір комментарий жазатын адамдарға тоқталғым келіп отыр. Я ашуым бір сол жерден алып, жаңағы посттың иесіне бір өзінің ішіндегі өкпесін білдіріп жатады. Оған қатысы бар болсын, жоқ болсын. Бұндай адамдарға не айтар едіңіз? Ну, мне кажется, что лучше комментарии, да, всегда. Да, да. Ну, вот такие люди, возможно, им, наверное, скучно и нечем заняться, поэтому. Бірақ олардың жаңа профиліне кіретін болсаң, жаңағы екі баланың бақытты анасы деген сияқты өзін бір бақытты қып көрсеткісі келеді, дегенмен де бір ісіне қарасаң, ондай адам емес сияқты. Үйден шықпаған жаңағы ызасы келіп отырған адамдардың қатарынан шығар деп дегейді ойлап қаласың. Ну, я думаю, наверное, это тайна, которую мы не сможем разгадать. Почему же, да, все-таки люди пишут негативные комментарии, либо от нечего делать, наверное. Ну, это, скорее всего, та версия, к которой я склоняюсь. Потому что, ну, просто так писать какие-то неприятные вещи другим, да, незнакомым людям, скорее всего, это будет некорректно. А мы только за позитив, только за добро и счастье. Поэтому, если вы сейчас хотите осчастливить, да, какого-то блогера или кого вы сейчас смотрите, вашего друга, соседа, на которого вы подписаны в социальных сетях, то можно сейчас же брать телефон и писать ему только положительные вещи. И я думаю, что это принесет сразу радость не только тому, кто пишет, но и тот, кто получит это сообщение. Потому что в утро понедельника, как мы знаем, да, обычно люди угрюмые, да, такие уставшие, не выспавшиеся после выходных, и так тяжело приступать в рабочую неделю. И я думаю, что это принесет только радость и счастье. Және де бақытты адамдар, дайым жақсылық жасайды, иә? Себебі жақсы істер барлығына тек қана жағымды эмоциялар сыйлайды. Сен, Досжан, сен өзің соңғы рет қашан жақсылық
жақсылық жасадын. Иә, енді оны айтуға болмайды дейді бір жағынан. Сол үшін бұл тұста үнсіз қалғым келіп отыр. Қазақта мынандай сөз бар. Жақсылық жасап жатқандай болып көрінбеңдер, жақсылық жаса да көрінбе дейді. Яғни, істеген игі ісіңді, жақсылығыңды басқаларға жариялау бұл бір дұрыс емес сияқты. Жаңа мақтанышқа салды, мақтанға салып істеген жақсылық бұл жақсылық емес. Керісінше жаңағы ешкімге айтпай, өзіңмен өзің барып біреуге жақсылық істесең, бұның пайдасы шынымен де адамға көбірек келетін сияқты. Немесе жақсылықты басқаларға жариялап істеудің тағы бір жолы бұл әрине үлгі болу мақсатында. Сен де мен сияқты басқаларға жақсылық жасап, осылай игі іске жақын бол деп көрсетуге болады. Ал мақтану бұл қателік. Да, я тоже думаю, скорее всего, что если мы будем рассказывать, да, например, это хвастовство, но я считаю, что нужно рассказывать о добрых делах для того, чтобы люди начинали смотреть и тянулись, да, за тем, чтобы тоже сотворить какое-то добро. Например, можно помочь приюту, да, это будет пусть приют с животными, да, или помочь бабушке, да, одинокой. То есть я думаю, это те вещи, которые сейчас я говорю, на самом деле, это действительно я делаю, поэтому мне кажется, если вы видите, что человек нуждается в помощи, да, то необходимо ее осуществить. И независимо, да, и действительно, сейчас мы привыкли, то, что мы, да, снимаем видео, вот там я помог. А на самом деле, мне кажется, добро, которое ты сотворяешь, да, это должно быть что-то такое тайное, закрытое, чтобы потом это тебе в стократном размере вернулось, да, скорее всего. И керісінше жаңа көмектесе алмай қалған кезін бәйтін келіп отыр. Жұма күні жаңа бағдаршамнан егде жастағы адам жаңа әрең өтіп келе жатыр екен. Мен қасынан өтпеттім бірақ. Өзім тоң келе жатқам. Үйге асық бар жатқан, сондықтан да осында бір келеңсіз жаман жақтарымызды да айтып отырған дұрыс шығар. Мақтана бергенен қарағанда, иә, бәлкім. Иә, иә. Дорогие телезрители, а сейчас, чтобы мы с вами вместе не заскучали, давайте посмотрим веселый зажигательный клип и поднимем настроение в морозное утро понедельника. Демедім, өтірік күліп өмір сүрімде Бүкініп тұрып жақсы көремін Көрінген едім шуақтай маған Шүлдесен жаным бұлақ қайналам Күйбенім қанша қан жылатса да Сүйгенін бірақ жылатпайды адам Мен сені құшқан ұлытым қайда Оның да ертең күні тумай ма Есісіз сүйген есер шағымды Ұмыт дейсің бе Ұмыту қайда Мен сені құшқан ұмытым қайда Оның да ертең күні тумай ма Есісіз сүйген есер шағымды Ұмыт дейсің бе Ұмыту қайда Бөлем бей қалам Мұн шағады өлеңдей маған Жұлдыз көрінсе айдың жанынан Есімің тоқып өлердей болам Түн мені тағы ойға батырды Шығардың жалғыз ойланатынды Құдайда шебер ұмытпасын деп Аспанға жазып қойған атынды Жақсы көрем деп жи алдайсың ба Жан тәнің менен сүй алмайсың ба Менің жүрегім кешірімді ғой Өз жүрегімнен үй алмайсың ба Жақсы көрем деп жи алдайсың ба Жан тәнің менен сүй алмайсың ба Менің жүрегім кешірімді ғой Өз жүрегімнен Жақсы көрін деп жиялдайсың ба Жан тәнің
айтсаң ба, менің жүрегім кешірімді ғой өшірумен. Ұялмайсың ба, жақсы көрім деп жиялдайсың ба, жандәнің менен сүй алмайсың ба, менің жүрегім кешірімді ғой өшірумен. Өшірігіңнен ұялмайсың ба? Құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасының тізгіні мен Нұршан Мұхамедқали және де менің әріптесім Яна Мумлевада. Иә, бүгін енді біз бақыттың формуласы деген тақырыпты талқылап жатырмыз. Жалпы адам өзін бақытты сезіну үшін, бақытты болу үшін не істеу керек, оған не қажет? Менің ойымша, бірінші кезекте бұл отбасының, сондай-ақ жақындарының, ата-анасының амандығы. Да, я тоже думаю, что бақытты адамдар бақытты отбасын құрады. Начинается все всегда с семьи. И если ты воспитываешь своих детях, да, там, или ты задаешь позитивное настроение там родителям, то я думаю, что у них день такой же будет позитивный. Они, например, с утра, когда, да, твоим родителям позвонили и говорят, вот, вас вызывают в школу, да, ваш ученик, там, ваш ребенок, да, что-то натворил. Поэтому, да, да, то, да, это, конечно, очень плохо. А если ты, например, приготовил, встал пораньше, приготовил завтрак, да, для мамы, для папы, то я думаю, что это будет очень полезно и правильно. Олар тәрнертінен бастап, отбасынан әрбір мүшесін позитивке тартады, поэтому надо всегда начинать утро с позитива и заряжать энергией свою семью, своих близких и своих родных. И вот поэтому, например, с утра, что вот ты сделал сегодня, да, когда встал для своих близких? Я, мен бүгін жақындарыма таңмен тұрып, бір ешқандай да бір жақсылық жасадым деп айта алмаймын. Неге десеңіздер, білмеймін. Енді асығыс таңғы 5:30-нан бастап айналып жұмысқа шығып кеттік. Енді қазір эфирден кейін бәлкім бір жақсы көңіл-күйді көтеретін хабарлама жолдап қалармыз. Яғни сөйтіп көңіл күйімізді көтермесек, бірақ кешкісін ата-анама ауылда хабарласып, қал жағдайларын біліп, жаңағы ауа райы қандай болып тұрғандығын білген болатын. Мен құрметті көрермен, енді біз айтып жатырмыз ғой, жалпы жақсысы жармырыс деп таңғы көңіл күйімізді көтеру үшін бірінші кезекте таңмен таласа тұрып, жаңағы жақындарымызға хабарлама жолдау арқылы да көңіл күйді көтеруге болады екен. Ол арқылы, яғни, бізбен жұмыс істеуге болады. Бізге өздеріңіздің жақындарыңызға деген ізгі таңғы тілектеріңізді жолдаңыздар. Біз дәл осы студияда Яна екеуміз бірге оқитын боламыз. Біздерді күтеміз. Біздің экрандағы жаңаға барлық әлеуметтік желілеріміз қосулы. Хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар дегіміз келеді. Да, я на самом деле, знаешь, хочу сказать, что я успела. Ну, это, конечно, частичка, наверное, yeah. такая маленькая. Я отправила всем открыточку с морозным утром. Доброе морозное утро. Поэтому я думаю, все-таки как-то хоть подняла настроение своим родным и близким. И поэтому давай дальше продолжим, наверное, тему, как развивать оптимизм. Да, негізінен оптимизмді дамыту керек. Сіз ояна салып күлімдеуіңіз керек. Сол кезде сіздің күні бойына деген күніл күйіңіз жақсы болса да, күніңіз жақсы өтеді. Поэтому мне кажется, что надо настроение, да, поднимать самому себе. И вот смотри, у меня есть такой прием, вот действительно, которым я пользуюсь. Бывает, ты с утра встаешь, у тебя нет настроения, ты не можешь проснуться, даже вот реально открыть глаза, и ты начинаешь улыбаться. То есть подходишь к зеркалу и реально начинаешь улыбаться, и потом настроение сразу поднимается. Это не в том плане, что ты стоишь и как бы смеешься над собой или что, но ты улыбаешься сам себе. И ты говоришь, ну, значит, не то, что ты самовлюбленный человек, ты, скорее всего, поднимаешь настроение и автоматически у тебя поднимается настроение на весь день. Я думаю так. Поэтому, если вам грустно, то обязательно улыбайтесь. Даже не то, что через силу, а улыбайтесь для себя. Ты согласен? Я, енді жалпы дүйсенбі дейміз, бұл өте ауыр күн, сондықтан да бүгін тақырыпты да дәл таңдаған сияқтымыз. Дәл осындай ауыр күнде өздеріңіздің көңіл күйлеріңізді қалай көтеру керек, қалай жаңағы адам өзін оптимист ретінде қарау керек, қалай оптимистік көзқараспен өмір сүру керек, бұның барлығына дәл қазір енді хабарымыздың барысына тоқталатын боламыз. Осыған қатысты жаңағы психолог маманда студиямызға келіп, жалпы бақытты адамның формуласы қандай болу керек, бақытты адам қай жерден қалай іздеу керек, соның барлығына барынша тоқталамыз. Иә, енді шынымен де менің көңіл күйім бір аса қатты болмай отыр бүгін.
енді хабардың барысында дәл қазір енді өзгеретін шығар. Бірінші кезекте дүйсенбі ауыр күн деп жатырмыз ғой, екі күндік жаңағы үзілістен кейін, демалыстан кейін ұйқым кішкене реттелмей отыр. Режимге ауыса алмай отырмын. Да, скорее всего, тяжелее, да. Ну, тяжелее всего просыпаться, это вот в понедельник как раз-таки есть. Тоғыздан асқаннан кейін, қалпыма келіп алып саған. Да, особенно вот после выходных дней. И поэтому, ну, вообще, знаешь, я думаю, что счастливые люди, они, скорее всего, еще и легки на подъем. Поэтому они строят режим дня, они также расписывают, рассчитывают, наверное, во сколько лечь спать, чтобы вот во столько-то встать. И вообще, я думаю, что вот оптимистичные люди, они смотрят на мир как-то иначе, то есть для них это мир является огромным пространством, в котором есть очень много возможностей, и они всегда наполнены бесконечной энергией. И вот особенно в трудные времена для людей счастливых это является как испытание. Они знают, что они через него пройдут, да, и в будущем их там ожидает светлая полоса. Поэтому я думаю, что счастливые люди, они все-таки более еще устойчивые, да. Они, наверное, прошли до этого какой-то путь, и сейчас они уже счастливы по-своему. Они, вот как я же до этого говорила, что нужно время, чтобы понять. И вот для людей счастливых, которые уже осознали это, они прошли это время, они знают, что они счастливы. Я енді бұл тұста жалпы оптимист адамның көзқарасы бойынша, енді мамандардың айтуына қарағанда, ол адамдарға әр күн бұл бір-бір мүмкіндік екен. Сондай әрбір жаңаға қателік, сүріну, бұның барлығы жай ғана сабақ пен тәжірибе. Яғни біз бір қателік істеп қойсақ, бұл бір өмірдің бір жазасы емес, жай ғана бір сәтсіздіктен сабақ алу сәті ретінде қарауымыз керек екен. Енді бұл тұста енді бұрындары Мадина деген әріптесім екеуміз күнделікті хабарымыздың барысында айтатынбыз, жаңа кәдімгі шамды ойлап тапқан адам 71 мәрте қателескен екен. Ал 72-ші жұмысында тәжірибесінде кәдімгі біз күнделікті қолданып жүрген шам бойлап тапқан екен. Сондай ол жаңағы 71 рет мен сүріндім, қателестім болдым деген жоқ. Бұның барлығы жаңағы 71 мәрте мен сабақ алдым деп есептеген екен. Да, я думаю, что это правильно будет очень. А еще, знаешь, я думаю, что для счастливого человека каждый день как праздник. И вот какие сегодня знаменательные даты 19 февраля? Что сегодня происходит? Я, енді бұл тұста жалпы әлем халықтарының ең бірінші кезекте тойлап жатқан мерекесі бұл әрине жаңағы тегіз мұхиттың жануары киттердің күні екен бүгін. Осы жалпы экологияны ойлайтын жандар, жалпы табиғатқа жанашы жандар үшін де бір аса бір ауқымды мереке деп айтқым келіп жатыр. Әлем халықтарының бірнеше мемлекеті дәл қазір бүгінгі сәтте осы мерекені тойлап жатқан көрінеді. Да, еще я знаю, что сегодня день дарения книг в Армении только, да. То есть, ребят, если у вас есть у кого-то знакомые, да, дорогие телезрители, то вы смело можете направлять своим друзьям книги, и это будет замечательным поводом отблагодарить их и поздравить с таким праздником. И у нас тоже он уже вот недавно прошел, да. Если да, я не ошибаюсь, прошлую среду. Он тоже решил, да, я. А вот теперь у соседней страны практически, да, также у них этот праздник. Я думаю, что этот праздник он развивает больше интеллект, да, среди молодых людей. Получается, ты можешь подарить книгу и приурочить это и к празднику, и отблагодарить человека, и поднять ему настроение. А сейчас мы узнаем, какие еще праздники 19 февраля от наших коллег. Қайырлы таң көрермен, сіздермен мен Мадина Болатханова, күндізбеде 19 ақпан. Бүгін бүкіл әлемдік киттер күні. Өткен ғасырдың ортасында теңіздегі сүт қоректілерінің бақылаусыз қырылып жойылуының салдарынан олардың саны күрт азайды. Бұл мәселе экологтар мен зоологтарды қатты мазалады. Өйткені осылайша табиғатқа зиян келтірудің кесірінен экологиялық жүйенің бұзылатындығы мәлім. 1982 жылы Халықаралық кит аулау жөніндегі комиссия киттерді коммерциялық мақсатпен аулауға мораторий өткізуге дауыс берді. Ол 1986 жылдың 19 ақпанында күшіне енді. Бұл оқиғаға орай бүкіл әлемдік киттер күні мерекесі бекітілді. Мейрамның мақсаты теңіз бен мұхит мекендеушілерін қорғап, табиғатқа қамқорлықпен қарауға, қоғамның назарын аудару. Сіздермен болған мен Мадина Болатханова, келесі атаулы күнде көріскенше. Құрметті көрермен, біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін енді жаңағы бақыттың формуласы, адам жалпы бақытты болу үшін не істеу керек, оптимистік көзқарас туралы айтып жаттық. Енді қыздар қауымы бақытты болу үшін не істеу керек? Жалпы қыздарға сұлулық ең бірінші бақыт деп те естіп жатамыз кейде.
Да, я думаю, что для девушек чаще всего поднимает настроение это красивые украшения, да, когда ты можешь время, вот знаешь, для меня особенно, когда ты можешь не торопясь собраться по утрам, то есть ты спокойно красишься, ну, ты не торопишься. Вот, кстати, сегодня я собиралась, не знаю, ну, наверное, из-за того, что я ехала на машине, а не на автобусе, я собиралась немного медленнее, да, ну, собиралась с удовольствием, действительно. Я думаю, что для девушек это действительно очень полезно, когда ты собираешься, и у тебя сразу все получается, и макияж красивый, и ты можешь подобрать свой образ на день, да? Может, ты турдың басын, да? Нет, я встала в 5:30, да. Уақытың жетті? Да, да. Таксимен келдің? Нет, на машине, папа привез. Поэтому, да, мне очень повезло, потому что в такой мороз тоже ехать на автобусе, конечно, было бы очень тяжело. И вот украшения, да, у девушек есть украшения, ну, постоянные, например, да, которые ты никогда не снимаешь, они что-то значат, да, тебе это вот, например, подарили на такую-то дату, это от такого-то близкого человека. А есть украшения, которые подходят под твой образ. Вот, например, когда у тебя появляется, ты идешь на какой-то праздник, да, возможно, вечеринку, да, ты туда собираешься, вечернее платье надеваешь, и у тебя сережки, колье, это все подходит и изящно сочетается. И, например, когда ты идешь в магазин, то ты начинаешь выбирать, да, и ты уже знаешь примерно, строишь свой образ, вот мы всегда с подругами так именно и делаем. А вот для мужчин, насколько, вот скажи, украшения важны? Мен үшін бір аса қатты маңызды емес, енді байқасаң мен ондай әшекей ештеңе тақпайым. Таза жүруге тұрсам. Мен де бір кездері жаңа сағат тағуды әдетке айналдырғым келген, бірақ жоғалтып ала берем. Жаңа барған жерден ұмытып кетем деген сияқты. Енді өзіңе бір сауал қойғым келіп отыр, өзіме жақын дүние. Негізінен сен үшін жаңағы бренд қаншалықты маңызды, жаңағы әшекей киім жағынан. Ну, на самом деле, мне кажется, всегда одежда должна быть удобной. Ну, и одежда, и украшения, и неважно, сколько это стоит, да. Например, бывает вещь дорогая. Кибер, там даже махтан ритндей. Да, ну, это вот, это для меня, конечно, да. Ну, я вот просто рассказываю свое мнение. А бывает вещь дорогая, и она тебе совершенно не нравится, ну, ты же ее не станешь покупать ради бренда. И вот, а бывает вещь стоит, например, совсем недорого, и тебе она нравится, тебе она подходит. Да, а еще, знаешь, такая, наверное, то, чем я пользуюсь, я всегда говорю, какую-то вещь беру, когда бывает недорогая. Я говорю, ну ладно, это на один раз можно надеть. То есть, ну, бывает, что ты действительно берешь эту вещь для одного раза, для одного праздника. И поэтому, ну, в такой момент, я думаю, украшения, они всегда дарят счастье. И вот девушкам, которым дарят там цветы, украшения, подарки, да, когда нам дарят, мы сразу так расцветаем, и это делает нас счастливыми. Вот, и я думаю... Сторис сказала сын бірде. Да. Ну, это тоже бывает, да, поэтому как, куда без этого. Ну, иногда ты только близко друзья выкладываешь, а иногда можно и для всех, когда уже, наверное, ну, долгое время ты общаешься с этим человеком, и можно так похвастаться. Я, мне жаңағы сторис-та жасыл жан тұрса бұл жақын достарыңа, ал жалпы былай кейін кезде бұл жалпы өзінің әлеуметтік желдегі достарыңа ғана жолда болады. Я, құрметті көрермен, келесі кезектенді республикалық таңы шолпаннан келген жаңалықтарға кезек бергіміз келіп отыр. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақ халқының әрбір салт-дәстүріне, ырым-тыйымына байыппен ғана қарасаңыз, кішкентай ғана дүниенің арғы жағында үлкен мән-мағына жатқанын байқауға болады. Сондықтан біз бүгін елордалықтардың ұлттық нақыштағы әшекейлер туралы не білетінін сұраймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Шолпыны кімдер тағады? Қыз бала тағады. Тұрмысқа шыққан шейінде ойлаймын. Шаштарына тағады, жүргенде ана жүрісі әдемі шылды-шылды етіп жүретіндер соған деп ойлаймын, ойым сол. Мұның ар жағында қандай бір тәрбиелік мән мағына жатыр? Қыздары сол шолпысымен сылдырлап келген кезде, конечно, жігіттердің, кісілердің бәрі сол қыздың несіне қарай тәрбиелі қыз екен, адамгершілігі бар екен, инабатты қыз екен деп соған белгісі енді. Апай, сізге кішкене ғана сыйлығымыз бар. Елімізде ұлттық сезім дейтін жалпы ұлттық флешмоб өтіп жатыр. Шекелікті кімдер тағады және не үшін, білесіз бе? Шекелікті жас қыздар тағады.
Әшеке бұйымы қазақтың. Не себепті? Бұй жеткен қыздардың өздерінің статусын көрсетеді ол. Мысалға, неге шашпау секілді қызмет атқарат олды. Бұл жеткен қызың қай отбасынан шыққанын, текті отбасынан шықты ма, қандай отбасынан шыққанын көрсетеді қызың. Сіздер әдемі әшеке тағып алыпсыз? Өзім қолымен жасалған әшеке. Ау, тіпті қолыңызда да. Қазақы нақаштағы элементтер қолыңызда да. Бұл құс тұмсық жүзігі. Тұмсық жүзікті не үшін тағатын болған, білесіз бе? Онысын бірақ білмедім. Мынау мойныңыздағы әшеке? Бұл қошқар мүйіз қой өрнегі. Негізі мен өзім осындай қолдан брошка жасаумен көп айналсам, модерн стиліндегі стиліне келтіріп жасағанын атам және де оларды өзім достарыма, жақындарыма сыйлап, қазақ стилін дамытқым келеді деген оймен ғой. Ендіше мен де сізді құр қол жібермей сыйлық бергім келіп тұр, өйткені елімізде қазір ұлттық сезім дейтін жалпы ұлттық флешмоб өтіп жатыр. Соның аясында біз әр жұма сайын Қазақстан ұлттық телеарнасы ұлттық әшеке тағуды трендке айналдырып жатырмыз. Ау, сізге шағын біздің атымызға сыйлық. Көп-көп рахмет сіздерге. Құс тұмсық жүзік туралы не білесіз? Жалпы білуім бойынша бұл сырт келбеті жаңағы құстың тұмсығына ұқсайтын, қыз балалар тұрмысқа шықпай тұратын, тұрғандағы киетін жаңағы жүзік. Еркіндік деген мағынаны білдіреді. Тұрмысқа шықпай тұрғанда? Шықпай тұрған кезде тағатын жүзігі, типа басы бос деген сияқты. Сізге мынандай әдемі қазақы нақыштағы сырға сыйлағым келіп тұр. Қабыл алыңыз. Бізден естелік. Басында бүркіттің құстың суреті бар. Дәл өзі. Оны қыздар тағатын, тұрмыс құрмаған қыздар тағатын жүзік секілді. Типа бастар бос емес үйленбеген, еркін деген мағына береді. Жақсы, көп рахмет. Қыздар, кешіріңіз. Сізге бір кішігірім сыйлық бар. Ұлттық әшеке, шекелік, иә? Қыз бала құлағына сырғаны неше жастан бастап тағады? Кішкентай кезінен, яғни мен ойлаймын, 5 жасынан кейін. Себебі ертеректе қыз баланың тұрмысқа шықпағанын салпылдақ сырғалар арқылы білген. Ал қыз бала тұрмысқа шыққаннан кейін кішкентай сырғалар таға бастаған, иә? Ол оның жолдасы барын және тұрмыстағы әйел екенін білдірген. Көп рахмет сізге. Кешіріңіз, қазір елімізде ұлттық сезім дейтін жалпы ұлттық флешмоб өтіп жатыр. Соның аясында біз 22-ші наурызға дейін ұлттық нақыштағы мынау элементтерді насихаттауға барынша тырысып атсалысып жатырмыз. Сондықтан сізге кішігірім мынандай рахмет. Иықтан шашың төгіліп жерге күмісті шашпау жарасып белге деген бір ән бар ғой. Шашпауды не үшін тағатын болады? Қазақтың қыздарының бірі, әдемі әшекей бұйымдарының бірі шашпау деген. Шашпауды ең біріншіден әсемдік үшін, сұлулық үшін, одан кейін барып бел омыртқалардың түзу болу үшін, қазақтың қыздары сымбатты болу үшін таққан деп ойлаймыз. Одан кейін жаңағы қазір бәрі жаңағы алюминийден болса, ерте кезде күмістен, жезден жасалған болып тұр. Сол себепті шашпауды жаңағы әсемдік үшін деп білем, әдемілік үшін деп білем. Сонымен қатар жаңағы сырт келбетінің сұлулығы үшін деп білем. Қадірлі көрермен, студиямызға алғашқы қонағымызда келіп жетті. Енді өзім таныстыра кетейін, Ернұр Қайырбеков, кикбоксшы, Indian Open турнирінің жүлдегері. Қайырлы таң, қош келдің. Ассаламу алейкум, қайырлы таң. Рахмет шақырғандарыңызға. Енді жалпы бірінші кезекте осы жарыс турнир туралы сөйлессек, қалай бардыңдар? Күміс жүлдегер атандың, иә. Осы жарысқа Қазақстан құрамасынан 33 адам барды. Оның 32 адамы орынмен қайтты. 21 алтын, 6 күміс и 3 қола медаль алдық. Иә, сонда бұл енді өте жақсы результат көрсетті. Сәтті жарыс болды деп айта аламыз. Енді жалпы командалық есепте 2-ші орын алды. 1-ші орын кімде? Өзбекстан. Өзбекстан 1-ші орын алып кетті.
Өзбекстан бірінші орын алды. Енді жалпы өзің осы спорттық карьераңа тоқтала кетейікші. Кикбоксты неше жасыңнан бастадың, қалай бастадың? Кикбоксқа 7 жасымда келдім. Өзімнің ағам тоже кикбоксер, сол өзімен бірге тартып алып келді. Өзім 11 жыл айналысам, спорт шеберімін. 2022 жылы өткен әлем чемпионатының қола жүлдегерімін. 2023 жылғы әлем кубогының қола жүлдегерімін. Қазақстан Республикасының чемпионымын. Сол осы ағаммен бірге келдім, ағамның артынан. Яғни ағаның артынан келіп, осы халықаралық, республикалық додалардың, турнирлердің жаңа жүлдегер жеңімпаз болсын. Сол әкем алып келді, екі ағам, тағы бір ағам Борис болды. Я айтты, Ернорды кім өзіме спорт қалап дегенде, Борис ағам жоқ деді, сол үлкен ағам кикбоксермен. Я, отбасыларыңмен осы спортқа жақынсыңдар. Әкем Борис бәрі. Де, тағы бір сауал жалпы, Шығыс Қазақстанда осы кикбокстың дамуы туралы. Өткенде тағы бір қонағымыз келген жалпы, кикбокспен айналысатын жандардың жалпы орталықтардың үйірмелердің санының азығын айтып кеткен. Иә, сол дворец спорты да бірақ үйірме ғана. Бірақ соның ішінде де өте мықты спортсмендер, школа өте мықты бізде. Сол Ермеков Серік бол деген ағаларымыз бар. Халықаралық дәрежедегі мас спорты, әлем чемпионы Бек Олегович деген мықты спортсмендер бар. Осы жаңа халықаралық турнирге Шығыс Қазақстаннан үш спортшы барды. Біреу чемпион, екеуі жүлдегер. Екі чемпион, екі қола медаль. Екі чемпион, екеуде. Жақсы. Екі финалист, екі чемпион болды. Енді бізде негізгі бүгінгі басты тақырып бұл бақыт формуласы деп аталады. Саған қояр жалпы сауалым. Осы спорт саған бір бақыт сыйлап жатыр ма қазіргі уақытта? Өте қатты. Жақсы спортпен айналысқанда өзімді жақсы сезініп, осылай жарыстарға шыққан кезде, осылай көк туымызды биікке желбіреткенде өте бақытты болып. Алдағы жоспар қандай? Алдағы жоспар. Алда Кубок Азии деген үлкен жарыстар болады, соған өту. Азия Кубогында топ жару басты мақсаттың бірі. Яна өзің. Ернұр, сіз өзіңізді бақытты адамның деп санайсыз ба? Санаймын. Шүкір. Неге? Бәрі қолымда бар. Әкешем аман, бәрі жақсы. Осылай көк туымды желбіреткенге өте қатты бақыттымын. Спортқа да айналысқаныма бақыттымын, бәрі жақсы. Яғни жаңағы сауалыңа дәлел ретінде осы спорт саған бақыт сыйлап жатыр деп. Тағы бір сауалы жалпы, төрт спортшы осы Indian Open жарысына бар деп айтып жатырмыз ғой. Қатарластарың жаңа бірге барған спортшылар туралы айта кетсең, біз енді студияға шақырғанбыз дегенмен де біреу жаңа отбасылық жағдайға байланысты біреу деген сауалға қатысты келе алмай қалды. Өзің келдің, енді осы жақындарыңның атынан не айтасың? Олар қандай спортшы сол туралы? Өте мықты спортсмендер. Бірінші алған Бек Олегович. Қазірғы Кулачка дегенде білесіздер ғой. Соның главный претенденті пойызға үлкен ағаларымыз. Бақытжан деген мықты спортсмендер тоже. Төртеуі де спорт шебері. Ерланұлы Мақсат. Әлем чемпионатының күміс жүлдегері 2022 жылғы. Бәрі мықты спортсмендер. Сол бәріміз бір залда айналысып, туған ағайын секілді. Енді жаңа ғана өзің айтып кеттің, Азия чемпионатына жаңа басты мақсат ретінде алтын қойып отырмын. 15 күннен кейін Петропавловскте өте мықты турнир өтеді, первый-второй номерлары, сол Кубок Азияға отбор. Соны бұйырса ұтып алсақ, Кубок Азияға болады. Дайындық қалай қазір? Дайындық өте жақсы, өте қызуда, мықты дайындалып жатырмыз. Күніне екі уақыт тренировка істейміз. Азия чемпионаты қашан, қай мемлекетте? Апрельде болады, либо өзіміздің сол Қазақстанда, Астанада болады, немесе Вьетнамда болады. Вьетнамға барып қалу шешілмеді. Мүмкін. Енді қолдауға тоқталайықшы, жалпы тағы бір өткендегі қонағымыз айтқан болатын, осы кикбокс спортына айтарлықтай бір аса қатты қолдау жоқ деп. Енді сенің ойың, бұл туралы өзің толықтырып кетсек. Олимпийский спорта болмағаннан кейін қолдау аз болады, ақша жағынан кішкене жарыстарға баратын кезде ақша жағынан көп бөлінбей қалады. Өз қалталарынан шығады. Өз қалталарынан емес, кейде бөлінбей қалады, содан кейін бара алмай қаламыз кейбір жарыстарға. Сборларға кейде бара алмай қаламыз, ақша бөлінбей қалғаннан кейін. Спорт, кішкене қолдау жоқ спортқа. Бұл енді шындық. Бұл шындық, Тағы бір сауал жалпы, Қазақстан осы әлемдік рейтингте дәл қазіргі уақытта кикбокс спортынан нешінші орында тұр? Топ-3-ке кіріп тұрмыз, ең мықты мемлекеттердің біріміз. Санап өтетін болсақ, Өзбекстан? Өзбекстан,
қазіргі Россия, Украина болған, оларға да жарыстарға келмейді. Сондықтан сол Өзбекстан мен Қазақстан бірінші орынды алып тұр ғой қазір. Иә, сондықтан да осы топ біз аламыз, олар алады кезек-кезек. Бәсекелестік бокста сияқты, бокста да сол Өзбекстан мен Қазақстан. Ал енді республиканың ішінде Шығыс Қазақстанның алар орны қандай? Тоқтала кетсек. Топ 5-ке кіреміз ғой. Топ 5 дегенмен де жаңағы үйірмелердің, орталықтардың саны аз болса да, топ 5-тікте Шығыс Қазақстан бар деп. 5 бала барсақ, 5-емізде орынмен айтамыз. Мықты школасы негізі. Бірақ сол кішкене қаражат жағынан дұрыс қаралмай алады. Кішкене поддержка керек школа. Ал енді жас өспірімдер жағы қалай? Осы спортқа қызығамын дейтін кішкентайлар бар ма қазір? Иә, қазір кішкентайлар өте көп. Біздің жаңа кішкентайлар көп келеді. Сол өзім TikTok жүргіземін. Сол TikTok-тан жазап, қай жерде тренировка істейсің деп. Сол дуар спортқа көп кісілер келеді. Қанша оқырман бар әлемде? Пока ең начинающий ғой. Мысалға санмен бір. 10,000 бар ғой. 10,000? Иә. Жақсы, 10,000 деген. Иә, қызығатындар бар. Енді тағы бір сауал, көпшілік спортшыларда осы уақыт өте келе бір жекпе-жекке ауысып кетіп жатады. Бұған өз қарасың қалай? Немесе белгілі бір деңгейден кейін ғана барам деп ойлайсың өзің? Негізі өзім де ауысқым келеді жекпе-жекке. Иә. Бірақ сол енді 3-4 жылдан кейін бірақ деп ойлаймын. Өйткені оның болашағы жақсарып қойдым. Өйткені сол осы кикбоксингқа. Ол жақта жаңа медиа ақша бар. Иә, медиа ақша бәрі бар, ол кикбоксингте кішкене азыр көңіл бөлмейді қатты. Енді бұндай спорт негізінен осы жекпе-жек түрлерінің көбінің бір жаңағы болашағын шауып тастап жатқан жоқ па? Иә, негізі бар. Ондай жағы да қауіп қой ол да бір жағын айтатын болсақ. Бірақ дегенмен көп спортшылардың жаңағы алдағы жоспары осы жекпе-жекке ауып кетіп жатыр қазіргі уақытта. Иә, көп спортсмендер байқаймын ондай. Кулашының байы дегендерге ауысады, ақша жағынан жақсы. Солай мамаға ауысады, көп кикбоксер, боксерлардың бәрі танитын. Иә, жаңағы енді алдағы жоспарыңмен бөлісіп айтып кеттің, шынымен дегенмен де біздің енді студиямызға эфирлік уақыт шектеулі ғана. Енді жаңағы хабарымызды өзіңнің таңғы жақындарыңа деген бір тілекпен аяқтасақ, Ернұр. Не айтасың? Достарыңа жаңа келе алмай қалған спортшыларға айтасың? Келе алмай қалған спортшыларға тренировкаға келіңдер бүгін. Дала суық, жылы киініп жүріңіздер, ауырмаңыздар, сырқамаңыздар. Бәрі жақсылық тілеймін. Енді қазіргі кездегі негізгі актуалды тілек осы болып тұр. Даладағы аяз көпке жаңағы кедергі болып жатқан сияқты. Иә, Ернұр, енді өзіңе де жалпы өмірде де спортта да тек жақсылық тілейміз. Алар асуың әлі алда болсын. Біз мақтанатын, ел мақтанатын мықты спортшылардың қатарынан бол дегіміз келеді. Яна, өзің рахмет, Ернұр, сізге, что вы к нам пришли. Мы желаем вам больших успехов в спорте и в творчестве, чтобы вы дальше продолжали развиваться и оставались таким же счастливым человеком. Я құрметті көрермен, бүгін бізде студиямызда қонақта болған Ернұр Қайырбеков, Indian Open жаңағы жарысының турнирінің жеңімпазы, кикбокс. Келесі кезекте тағы бір үзіліске кезек береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бізде бейнеклип қазір. Сен аман бол,
сенімім бол, аман бол. Жүрегімнің ішіндегі жүрегі. Күлімде демек менде ештегім жоқ түңілмек. Сенен сұлу қыз жоқ еді, қыз жоқ еді бір кезде. Сенен сұлу ханымда жоқ, ханымда жоқ бүгінде. Сен аман бол, сен аман бол, аман бол. Жүрегімнің ішіндегі жүрегі. Сен аман бол, сен аман бол, аман бол. Жүрегімнің ішіндегі жүрегі. Доброе утро, дорогие телезрители! Мы продолжаем нашу тему «Формула счастья». И, конечно же, мы хотим задать интересующие нас и вас, дорогие телезрители, вопросы психологу. Сегодня у нас в гостях психолог Людмила Русина. Людмила, добро пожаловать! Расскажите, как ваше настроение, как вы добрались в такой морозный день к нам? Здравствуйте! Всем желаю добра и здоровья! Да, ну, холодно. Холодно, но... Тот, кто родился здесь, тот, кто не унывает духом, да, выйти на мороз, подсобраться, это такая, кстати, кризисная ситуация, но она очень быстро может, как он нас пугает, так он нас может и взбудоражить, и... Приободрить, да? Да, приободрить и идти на работу. Действительно. И вы знаете, вопрос, наверное, самый главный, который нас интересует сегодня, формула счастья. Расскажите, она должна быть одна общая или у каждого индивидуальная своя? Но чувствуют ее, ну вот осознают, чувствуют ее каждый по-своему. Если мы бы сейчас сделали опрос, то люди бы по-разному ответили. Но формула существует. Да, да? Формула существует, у нее есть обозначение. С, В, О, Д. Первое, это эмоции, то есть человек должен получать эмоции. А второе, С, это смыслы. То есть во всем нужно в жизни находить смыслы по этой формуле, то есть тогда человек будет чувствовать вот эту вот значимость. А следующее – это вовлеченность, насколько он вовлечен сейчас в семью, в работу, в какую-то другую историю в своей жизни. То есть каждый выбирает, да, вот здесь может быть, можно сказать, что здесь это индивидуально как раз. А отношения, то есть как они строятся, с кем они строятся, есть ли вообще они. Но мы так устроены, что они всегда должны быть. Даже человек говорит, я одинок, я хочу так жить, мне так нравится. В любом случае, хоть с кошкой, хоть с книжкой отношения будут выстраиваться. И следующая, ну, то есть последняя буковка «Д» – это достижение.
То есть человек будет счастлив тогда, когда он будет достигать. И здесь не важно, просто встать и в мороз выйти куда-то, да, выпить чашку чая или сходить на работу, либо что-то сделать вообще такое глобальное для всего мира. Формула есть. Да, формула есть, получается. Вот это главное, что мы хотели, я думаю, узнать. И вот смотрите, достижения, да, то есть вот как вы посоветуете людям хвалить себя? Вот достижения, например, они достигли, да, сегодня вот там я покушал, буквально вышел на работу, это уже классно. Вот как людям научиться хвалить себя? Психология вообще говорит, ты родился, это уже достижение, потому что, ну, ты видишь, ты ходишь, ну, вот у каждого может найти в этом свое. Да, как хвалить себя? Наше бессознательное воспринимает тогда, когда мы сравниваем, это лучше всего, в общем, нужно стремиться, в общем, к этому, а когда мы сравниваем себя с собой. Есть я сейчас, есть я несколько лет назад. Там действительно есть чему, есть достижения за это время, есть что-то поменялось. Поэтому как себя хвалить? Ну, прежде всего, себя принимать. Вот она я есть, да, то есть я принимаю себя такой, как есть, да, из этого получается, что я работаю именно с тем, то есть живу с тем, развиваюсь именно над тем, что у меня уже есть. Вот есть у меня вот такой цвет глаз, да, вот такие способности. Поэтому хвалить себя, то есть просто нужно отдавать себе честно, искренне разговаривать с собой. То есть у меня есть эта уникальность, это психологи говорят, что каждый эксперт по своей феноменологии, то есть каждый феномен. Мы не можем быть похожи на кого-то другого. В этом и смысл, что для достижений нужно либо ставить цели, то есть чего у меня еще нет, да, и обязательно радоваться каждой достигнутой. Действительно, правильно сказали. Вот сделали что-то для себя, вау, наградите подарком. Это действительно, да, дорогие телезрители, поэтому вы обязательно сейчас слушайте советы и начинайте уже их выполнять, да? Думаю, достижения, если вы сейчас уже смотрите нашу программу «Алтай Таны», вы можете себя за это похвалить, да, и наградить чашкой чая или кофе, то, что вы предпочитаете. Вот, Людмила, расскажите, вы сейчас принимаете участие в проекте «Формула счастья», расскажите, впервые ли он у нас в городе, какая его главная цель, вообще, что это за проект? Да, есть такой проект у нас в городе, я действительно о нем просто тоже услышала, как обычный обыватель, и пришла на него, выглядит это как видеосъемка, короткая совершенно, волноваться не нужно, просто от себя можно рассказать, что такое счастье. Вот из счастья, да, что это такое? Mm-hmm. Вот каждый говорит о себе, для себя, поэтому там нет неправильных ответов. А он социальный, то есть здесь может любой поучаствовать совершенно, нет никаких ограничений. И, ну, вот я говорю, он кратковременный такой, то есть не надо много долго готовиться. И он искренний, потому что он просто говорит человека о себе, от себя. Посмотреть его можно найти, просто в Ютубе найдете, разные люди города. И это даже может интересно быть. То есть я хочу услышать сейчас, чем там счастлив учитель, или психолог, или предприниматель, и они рассказывают об этом. Да, это будет очень полезно. Я думаю, что, дорогие телезрители, вы можете отправлять нам сообщение, насколько вы счастливы, почему вы счастливый человек, на WhatsApp по номеру телефона 837-235-1034 или по телефону 52-24-49. Людмила, а мы с вами продолжаем. И вот тоже главное, что я хочу спросить, сейчас зима, так холодно, мало солнца. Да, вот у людей настроение немножко упавшее, будем так говорить. И вот как поднять настроение с утра, как просыпаться и себя подбодрить, да что ж такое, язык заплетается, подбодрить. Да, что нужно сделать, чтобы почувствовать себя счастливым человеком вот в такую холодную погоду? Если вообще про науку, то очень важно, вот сейчас мы встретились, да, бодрить себя с утра тремя способами. Нужно разбудить себя эмоционально, то есть что-то себе, какую-то музыку, какую-то приятность, что-то посмотреть, вот вас посмотреть, да, с утра. Правильно. Разные гости, очень интересно. А затем интеллектуально, то есть хотя бы что-то, какую-то задачку для себя решить, можно что-то припомнить, да, какой-то стишок. И физически, то есть какое-то упражнение, ну, просто для тела, можно не обязательно там зарядку, то есть сейчас против этого. Вот, поэтому нужно вот таким образом, бодрость, она приходит и от духа, и от силы духа, да, и от тела, и от осознавания, от эмоций, от их, ну, вот, как бы осознавания, где, кто я сейчас, почему я грустная. Можно грустить, почему не запрещается грустить, нет, просто можно, да, вот оставаться в этой грусти, кстати, потому что, ну, здесь очень много тогда диалога внутри с собой человека и ответов для себя. Поэтому, ну, бодрость приходит тогда, когда мы искренние, когда мы что-то делаем. Ну, то есть, делай хоть шаг, ну, то есть, продолжай быть.
То есть, смотрите, бодрость, вот если я горю каким-то желанием, да, и у меня сразу начинает появляться бодрость. И вот, а как с утра мне вспоминать об вот этом желании, о моей цели, чтобы я вот сразу просыпалась и говорила, вот у меня есть моя цель, я буду к ней двигаться. Но некоторые банально поступают, но они молодцы, они просто это желание буквально вывешивают на дверку холодильника, либо в другом месте, где они утром, ну вот только проснулись, сразу могут глазками встретиться с этим своим вот желанием, с этой своей целью. Это действительно будет взбодрить, потому что зрительный образ, вот эта вот модальность зрительная, она срабатывает. Можно напоминалку себе ставить, можно включать каждое утро, иметь какой-то свой плейлист, пока добираешься на работу, либо что-то еще, да, в котором вот какая-то песня с какими-то словами или просто музыка, она будет вот как якорь напоминать. То есть какие-то нужно посылать себе знаки, потому что мы, да, мы люди, бывает, что уставший век такой стремительный, и себе нужно подсказочки везде оставлять. Да, это обязательно. А вот знаете, тоже вопрос, который меня волнует, почему, когда плохое настроение, люди часто начинают употреблять сладкое? И вот есть ли какая-то альтернатива сладкому, чем еще можно вот его заменить и поднять себе настроение? То есть как бы получать... почувствовать себя счастливым не от сладкого. Вот, например, не то, чтобы я грущу, да, но я начинаю сразу там шоколад, конфеты. А вот есть ли альтернатива этому? Да, конечно, во всех смыслах там есть. Мы даже сейчас немножечко в медицину шагнем, хотя я не врач, да, но сейчас очень популярно развиваться и понимать, что есть такой гормон, есть такой эндорфин. Его называют гормоном счастья. Да. Вот он, короткий гормон счастья, который дает как раз нам вот этот эффект эйфории и радости от сладкого. Но почему короткий? И сладкое тоже короткое. То есть оно на какое-то время только утоляет голод, да, или делает нас счастливыми. Потому что, ну, это вот так работает. То есть мы съели сладкое, да, система распознала, что это такое, и она употребила для себя. Но это будет коротко, да, это вот такое единовременное. Поэтому, ну, поэтому у нас сладкое. Хотим что-то другое, там есть очень много еще других подсказок у нас в организме. Организм у нас вообще идеально создан, у него есть все ответы в бессознательном и в физическом организме тоже. Значит, тогда можно, да, не заедать грусть сладким, да, все-таки находить, да, и радоваться. Вот даже, например, физические упражнения, да, действительно, это да. Тут вот серотонин, если, да, я не ошибаюсь, да, да, серотонин, да, да, вырабатывается? Серотонин у нас тогда, когда он вызывает и отвечает за интерес. То есть если его очень мало у человека, то есть он как-то не вырабатывается, мы что-то не сделали, ну там не съели, не выполнили там что-то, да, но не способствовали для своего развития. Серотонин отвечает за интерес, и тогда вот мы видим вот эту вот грусть, печаль, ничего не хочется делать. Если мы обращаем внимание, что это из психологии, которая связана с медициной, то есть вот, пожалуйста, мы просто, серотонин у нас находится как раз в орешках, то есть вот можно съесть, видите, это уже не сладкое. Да, как, казалось бы, мы уже там не вредим, если кто-то считает, что сладкое там чрезмерно вредит. То есть здесь восполнится несколько серотонин, и появится интерес, и грусть, она тоже немного спадет. Да, да. Берем на заметку, что да. Конфеты равно орехи. Можно. Теперь можно делать так, да? И вот главное это... Как научиться получать счастье от обыденных вещей? Вот, например, я с утра встала, вот мы все-таки же говорим про счастье, и вот у нас утро. Вот как раз надо же быть счастливым, начиная с утра, не то, что ты там под вечер, у тебя ты начинаешь бодрствовать, да? Ты должен с утра, да, быть счастливым. Вот как научиться? Ты сидишь, пьешь кофе, ты едешь в автобусе на работу, как от этого получить счастье? Здесь не выпадать из вот этой реальности, да, и наблюдать, потому что человек получает вот эти звоночки, да, счастья. Но опять же, чуть-чуть вернемся, да, дофамин нам дает, дофамин можно легко запомнить, это достижение. А достижение возникает тогда, когда мы задаемся вопросом, то есть наблюдаем, испытываем в чем-то серотонин, интерес и так далее. Ну, то есть вот все очень взаимосвязано в нашей микросистеме. А как это сделать каждый день, да, вот нужно наблюдать, нужно вот... У нас так устроено, что затылочная часть, там у нас находятся все нейроны, которые отвечают, это именно они первые начинают всю вот эту вот историю. Нужно себе картинки, то есть зрительные образы. И если мы не встретили их по дороге, пока мы на работу едем, а нам, ну, как бы нужно, мы понимаем, что нужно как-то себя поднять сейчас, то тогда мы, нужно посмотреть что-то визуальное, видеоролик,
Да, где рассказывают о том, что нравится человеку, от чего он становится счастливым. Каждый пусть сейчас сам выберет, да, потому что ну, у кого-то горы, у кого-то там, да, огород, у кого-то море и так далее. Вот это вот может зрительный образ. То есть посмотреть тогда нужно по сторонам, поговорить. Следующая формула, да, это поговорить с людьми, потому что мы об них становимся счастливыми, об своих близких. Очень хорошо здесь дети нам помогают, потому что они счастливы априори пока еще. Они многого не знают, поэтому они просто счастливы в базовых настройках. Да. Через них тоже можно. Это да. Действительно так. Людмила, спасибо вам огромное. Дорогие телезрители, наше время подходит в прямом эфире к концу с Людмилой. Да, спасибо большое, что вы пришли к нам. Нам было очень интересно вас послушать. Думаю, наши дорогие телезрители взяли очень много полезного от вас. Сейчас можете, пожалуйста, пожелать нашим телезрителям, как подбодрить себя с утра. Маленький такой эффективный совет. Можете в камеру прям сказать. Да. Хочу поделиться, что нужно обязательно, наука доказала, улыбнуться, то есть включаются все механизмы, мозг получает сигнал, что все хорошо, затем покормить себя чем-то вкусным или тем, что нравится, затем посмотреть по сторонам и затем быть рядом с близкими своими, да, и пожелать им тоже доброго утра. И здоровья желаю тоже еще, да, что, потому что именно если мы здоровы физически, то все то, что мы сейчас говорили о психологии, запустится и будет работать правильно. Обязательно. Тепла еще, да? Да. Очень хочу, чтобы точно, всем тепло было это сегодня. Самое главное. Дорогие телезрители, у нас была в гостях психолог Людмила Русина, а сейчас мы с вами вместе насладимся сюжетом от моих коллег «Самый-самый». Әлемдегі ең әдемі кітап дүкендері. Кітап дүкені тек кітаптар сөресі ғана емес, бірінші кезекте зиялық пен жандыныштығының ерекше атмосферасы. Баспалы кітаптардың кезені тоқтап келе жатыр деп ойлайтындарға әлемдегі ең әдемі кітап дүкендердің біріне кіріп көрулерін сұраймыз. Ол жаққа кірген адамның шыққысы келмейді. Селехис Доминиканын. Масрихит қаласындағы Селехис Доминиканын әлемдегі ең әдемі кітап дүкендерінің бірі болып табылады. Бұл дүкеннің ерекшелігі ол 2006 жылдан бастап ежелгі 8-ші ғасырдағы Доминикан шіркеуінде орналасқан. Ол 2 ғасыр бойы жартылай бұзылып жатырған. Соңғы 20 жыл оны велосипед сақтайтын қойма ретінде пайдаланған. Оны архитекторлар қолға алмаса, солай жалғаса беретін еді. Қала басшылығы оны кітап дүкені ретінде қолдануға рұқсат бергенімен дизайнерлерге ғимарат құрылымын өзгертпеу керек деген шектеу қойған. Мұндай шектеу қойылса да әдемі әрі ерекше кітап дүкенін жасау дизайнерлердің қолынан келді. Дүкенде апта сайын қызықты шаралар, яғни авторлармен кездесу, лекциялар, қойылымдар мен сұхбаттар жүріп отырады. Livraria Lela. Livraria Lela кітап дүкені Португалияның басты көрікті жері болып саналады. 1884 жылы португалдық кәсіпкер шағын кітап дүкенін сатып алады. Кенеттен уақыт келген кезде арнайы ғимарат салу туралы шешім қабылдайды. Егер кітап оқығанда ұнатпасаңыз да, оның керемет архитектурасы мен дизайны сүйсінуге тұрарлық. Librería Ateneo Grand Splendid. Кітап оқуды әрі театрға баруды жақсы көретін адамдарға Буэнос Айрестегі Librería Ateneo Grand Splendid кітап дүкені демалуға арналған керемет жерге айналды. Бұл кітап дүкені 1919 жылдан 2000 жылға дейін Grand Splendid Teacher Theater жұмысы істеген кварталда орналасқан. Бұл театрға Аргентина қоғамының барлық зиялы қауымы барған. Басты кинотеатр кітап дүкеніне айналған соң оның ішкі көрінісі өзгермеген. Я құрметті көрермен, хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтай таң ақпараты сазды бағдарламасы студиямызға келіп жайғасқан кезекті мейманымыз бар. Таныстыра кетейік. Айнагүл Кешілбаева қуаныш пен бақытты үйлестіру саласының білікті мамандарының бірі. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң. Асылдарының асылы, тектің тұяғы. Әрқайсыңыз қайталанбас тұлға. Бүгін күн аяз болса да көңіліміз көтеріңкі. Енді өзіңізді осы тақырыпқа қатысты қонақ ретінде шақырып отырмыз. Бүгін біз бақыттың формуласы деген керемет тақырыпты талқылап жатырмыз. Енді Яна, бірінші сауалды өзің бастасаң. Бірінші кезекте өзіңіздің жұмысыңызбен таныстырып кетсеңіз. Жаңа қуаныш пен бақытты үйлестіру саласының маманы дейді. Ондай мамандықты енді өз басым бірінші рет естіп отырмын. Мен есімім Айнагүл Қабдығанеқызы Кешілбаева. Жаңа ғасырдың жаңа мамандығы ой бапкері деген интеллектуалдық жаттықтырушы. Жәдегі жаңа ғасырда өте көп информация болғаннан кейін, жәнегі адамдар күзеліске түсіп,
тығырықта тұру шығару осындай мамандық пайда болған. Ол ересек адамдарға арналған методика. 8 жаттық тұрудан тұрады. Тоқтала кетсеңіз осыларға, 8 жаттығуға. Иә, бірінші жаттығуда әрине тоқтағым келеді. Нағыз формалы бақытын кілті 200 күлімсіреу. 200 сүре? 200 күлімсіреу. Неге десеңіз, жәнегі біз 10 минут бойында жәнегі 200 күлімсіреу жасауымыз керек екен. Сол әрекетте бізде мұйымызда және сана сезімізде, ішкі құрылысымызда, ағзамызда дофамин гормон бақытты ұялайды екен. Бірінші әрекет бізбен бірге, менмен бірге жасаңыз. И-у. Езуімізді жырамыз құлаққа дейін. И-у. Одан кейін 10 минут көлемінде күлеміз кәдімге дейін. Тыныспен дем аламыз, мұрынмен тыныстаймыз, ауызбен дем шығарамыз, бастаймыз. Сонымен 10 минут бойында жасанды күлкі болсын. Бұл енді жаңағы актерлік шеберлікке де пайдасы бар сияқты маған, иә. Жәнегі жасанды күлкі болсын, шынайы күлкі болсын, сіздің ағзамызға, миыңызға бәрібір екен. Жәнегі қуаныштың гормон бақытын ұялайды екен осы 10 минутта. Одан кейін жәнегі профессор, доктор Инди Мадан Катария осы бойы зерттеп, смехотерапия, қазақшасы күлкі терапия деп айтамыз. Мына рактан ауруынан арылу. Иә, өте керемет. Жәнегі жазылмайтын аурудан арылуға болады екен. Осы әрекетті жасасақ егерде. Не бұл енді жаңағы 10 жаттығудың біреуі. 8 жаттығуының біріншісі 200 күлімсіреу. Ал енді ойласаңыздар, балалар неге шаршамайды? Әрине, олар күні бойы күліп жүреді, ойнап жүреді. Содан қуат алады екен. Ересек адамдарды осылай шынайы күлкіден қойып, күліп сүремейді ғой. Содан жәнегі осындай жаттығу кіргізген біріншіден, таңертен оянасып, және Алла Тағаламызға, оянғанымызға шүкірлік айтып, көзім көреді, құлағым естиді, аузым сөйлейді, аяғым жүреді, 12 мүшем сау. Екінші және ұлы адамды қосамыз, мен не ойлап тұрмын, не сөйлеп тұрмын, не әрекет жасаймын. Екінші осы 200 күлімсіреу жаттығуды біз өні бойымыз, ішкі дүниемізді қуанышқа толтырамыз. Сонымен біздің танымыз басталады. Бұл енді 8 жаттығудың алғашқысы ғана осы 200 мәрте күлімсіреу деп жатырмыз. Енді өзіңіз жаңағы жаңа ғасыр дедіңіз, қазір уақытта осылай жаттығу арқылы да бақытты болуға болады дедіңіз. Енді қазіргі қоғамда жалпы адам бақытты болу үшін не істеу керек? Осыған тоқталсаңыз, енді маман ретінде өзіңіз айтсаңыз. Енді екінші жаттығу осыған келіп тұр, қалай біз бақытты боламыз. Жәнегі екінші жаттығуының аты мен өз ойымның иесімін. Және жаман ойдан арылу. Жақсы ойды алып келу басқа. Жақсы ойды алып келу. Ол әрекет жасау, оны сабақта айтамыз. Жаман ойдан арылу, айтайық автобуста әйел адам күнделікте баладар мен тыңдамайды, күйім ішет, табысы жоқ деп. Сонда періштелер айтады екен, бұл әйел адам күнде бір жамандықты сұрайды екен деп. Сонда өте маңызды екен жаман ойдан арылу деген. Одан кейін бір хикая айтып берейін. Бұрында бір патша уәзірмен анаулағанда барғанда уәзір ылғида айтады екен, бір жаман істе қайыры іс бар деп. Содан атқышта патша саусағынан айырылып қапты, бір саусағынан. Содан уәзір айтқан қой, бір жаман істе қайыры бар деп. Ашу патша оны зынданға қамапты, уәзірді. Біраз жылдар өткеннен кейін уәзір қасында өкілдермен жабайы адамдардың қолына түсіпті. Одан кейін құрбандыққа шаламыз деп патшаны әкелгенде бір
бәр мүшесі сау болу керек қой. Бір саусағы жоқ, патшаның содан аман қапты. Оның өзінің бір жақсы жағы бар деген мысал ғой бұл, иә? Иә, иә. Қасындағыдар құрбандыққа кетті. Содан кейін сарайына оралғаннан кейін, ал енді мен осы оқиғадан аман қалдым, ал уәзір не пайда көрді, жылдап зынданда отырған шақырыңыз алдыма деп уәзірді алып келгенде сұрағанда, патша, сен не жақсылық көрдің, мен аман қалдым осындай жағдайдан, бір сауабым жоқ болғанын. Сонда уәзір өстіп айтыпты, мен сіздің жаныңызда болса, мен құрбандыққа кетуші едім деп. Сол үшін жаным аман қалды деп. Әр жаман істе қайыры бар деген, өз бақытымызды әр істе өзіміз табу, іздеп және жақсылық жаққа жору. Яғни бір жамандықтан кейін міндетті түрде келесісі ол жақсылық болды. Иә, иә, иә. Келесі сауап, Яна. Иә, және де қорқыныш пен сенімсіздікті қалай жеңу керек? Көп адамда кездеседі. Мен өзімде де болады жаңағы сенімсіздік танытқан кезде, керісінше жаңағы қателесіп жататын сәттер. Ал енді мен ойлап қорқынышты қалай жеңуге болады, және қандай мақсат тұр алдыңызда. Айтайық, ұлы мақсатты енді сабақ бергеннен кейін біз бейне камерамыз ашып сөйлеуіміз керек. Адамдар да келген оқушылар және бейне камераны ашып және сөйлеу керек. Ол өте үлкен қорқыныш, өзіңізді білесіздер. Серпіліс пайда болады, қорқыныш пайда болады, бірақ соның нәтижесін білгеннен кейін адамға қандай осылай көтеріңкі көңіл болады екен, нәтижесін білгеннен кейін жәнегі қорқыныш болады, әрине, бірақ камераңыз ашып, адам өстіп, ұялып отырған адам ашылғанын көрсеңіз, сол мені шабыттандырады. Соның кейін, сол алдында қойған мақсатыңызды нақты білсеңіз, нәтижеңіз онда қорқыныш түк емес. Иә, Айнагүл ханым, енді біздің студиялық уақыт шектеулі, әлде біраз ақпарат алар едік дегенмен де бізге жаңаға тоқтауды да ұсынып жатыр. Енді өзіңіздің таңғы тілегіңізбен бүгінгі сұхбатымызды аяқтасақ. Иә, біріншіден сіздерге мың алғыс. Сіздердің арнадарыңыз Алтай деген осы Қазақстан бүкіл арнаның арасында ең керемет шығармашылық табыс тілеймін. Бірінші марапат сіздердікі болсын. Осындай әдемі да, сымбатты да, сауатты да сіз сияқты дикторларыңыз көп болсын. Енді баршаңызға айтайын дегенім, осындай күн суықта өміріміз қайнап, көңіліміз жадырап жүрсін, осындай әрекет жасап, бір-бірімізге жылы сөз айтып, жылтып деген сияқты бір-бірімізге алғысты айту ұмытпай жүрейік. Көп-көп рахмет, Айнагүл ханым, өзіңізге де барлық жақсылықты тілейміз. Иә, құрметті көрермен, бүгімізде қонақта болған Айнагүл Кешілбаева, қуаныш пен бақытты үйлестіру маманы. Келесі кезекте тағы бір айдарға үзіліске кезек береміз, арнамыздан алыстамаңыздар. Асық ойнаған озар, бүгінде мәтелдің мәні өзгерген. Асық Қазақтың ұлттық ойыны ғана емес, оқу тәрбие құралы. Алматыдағы 187-ші балабақшадағы тәрбиешілер 280 баланы асықтың көмегімен тәрбиелейді. Ерекше әдістемелік тәсілді Фарида Омарбекова 8 жыл бұрын енгізген. Тың идея балабақша меңгерушісіне Корей еліне оқуға барғанда келген. Енді сайып келгенде жаңағын түсіндіріп, кәдімгідей өзімнің ұжымымның алдында асықтың сан түрлі баланың бойындағы жаңағы қазап оның даму сатыларын көрсетіп бергенде жақсы, онда асық жиналды бастайық. Кауфханалардан, мейрамханалардан, әр жерден асық жиналды бастады. Ол асықты ала асап, қолданған жоқпыз. Оны 2,5 сағат кальций тозысына қайнаттық. Артық еттерінің бәрін тазаладық. Асық қоспасыз таза өнім балалардың ұсақ қол моторикасын дамытып, сыни ойлауға, ізгілік құндылықтарын қалыптастыруға пайдасы мол. Мысалы, Аружан есімімізді біздің тәрбиеленушіміздің басында, яғни келген кездегі диагнозы жалпы сөйлеу тілі дамуының бірінші деңгейі психикалық дамуы тежелген, яғни риналалия, яғни таңдайдың болмауы. Міне осындай деңгеймен келді, бала сөз тіркестерін қолдана алмайды, толық сұрақтарды түсінбейді, қарапайым нұсқаулықтарды түсінбейді және оны орындай алмайды. Мінекей осындай деңгейде келді, ал
қазіргі таңда қиындықсыз өзінің атын, яғни үш сөз тіркестерін қосып отырып айта алады. Бұны ұстағанда, яғни мені өздеріңізге көріп тұрсыздар мені, түрлі қырлары бар, я, түрлі жақтары бар. Сонымен қатар бұл тегіс емес, кедірлі, бұдырлы. Яғни бұның барлығы ұсақ моторика ұстағаннан кейін, яғни миға тікелей сигналдар жіберу арқылы, яғни мидағы нерв клеткаларын осылай оятамыз. Бөбекжайда 5000-нан астам асық бар. Балалардың да қызығушылығы зор. Мен қазақтың ұлттық көйлегін жасаватыр. Мен 6 жастамын. Мен деген қайнар тобындамын. Мен 77 асықпен мен қазақ көйлегін жасаватыр. Бұл қазақ көйлегі наурызда киеді. Бұл қазақ көйлегін қыздар киеді. Біз балабақшаға келіп тұрамыз. Біз балабақшада түрлі асық ойнаймыз. Мүслим екеміз асық шетпесі ойнаймыз. Асық терапиясы шетелдіктерінде назарында. Маған Монголиядан хабарласып жатып, олар әлеуметтік желіден көрген, бірақ біз өз көзімізден көрейікші. Сіз әртүрлі нәрсеге дамыту құралдарына пайдаланып жатқаныңызға деп, мысалы, 10 балабақшадан өздері келіп, бізден қазақтың ұлттық құндылығынан, ұлттық код деймін, ұлттық кодынан жаңағы тағылымдама алмақты. Біздің білім басқармасының рұқсатын алып, содан кейін бар біздің балабақшамызға келіп, жаңағы дефектологтың, логопедтің бір асықпен қалай дамыту керек екенін осына түсініп, алып, өздерінің іс тәжірибесіне қолданбақшы. Балабақша меңгерушісі асық терапиясының мән-маңызын ғылыми негізде тереңірек зерттеуді қолға алған, ерекше әдістің қыр-сырын оқыту әдістемесіне енгізуді де мақсат етіп отыр. Құрметті көрермен, хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтайдан ақпаратты сазды бағдарламасы. Тағы да бізге келген қонақтарымыз, қайырлы таң, қош келдіңіз. Енді сіздерді таныстыра кетейік. Жігер Боранбай, сондай Айдын Қасидан, қазір уақытта кәсіпкер, енді көпшіліктің аузында жүрген осындай сабын түрлерін жасайтын кәсіпкерлер деп таныстырдық сіздерді. Иә, қош келдіңіздер. Аға, өзіңіз енді өз таныстыра кетсеңіздер, жалпы осындай жаңа кәсіпті бастап жатсыздар Шығыс Қазақстанда. Біз биыл Қытай Республикасынан осы Қазақстан еліне қоныс аударып келгенбіз осы 9-шы айдың басында. Сонымен осы жерге келгеннен кейін енді бір кәсіп өзін ашайық деген ниетпенен осы сабын шаруашылығына жолданып, бірнеше адам кәсіп өндіріп, осы себіміз дейсек деген үмітпенен. Сонымен бұл кәсіпті әлде де дамытпақшымыз. Өкіметтен қолдау және де немедер болса гранттер. Жалғасты санап тұра алмақшымыз, жалғасты адамдар қабылдап, кәсіп көзімізді одан да арттыру ниетіндеміз. Енді осы жолда қазір кәсіпте сіздерде қанша адам қызмет атқарып жатыр? Қалай жасап жатсыздар? Әзірде 3 адам қызмет атқарып жатырмыз. 2 станок сол малды майы, және мына шемішке майы, жалғасты бір дәрі-дәрмектерден қосылып, қалал малды майынан осы сабын шығарып жатырмыз. Енді бұл сабынның енді осыған дейінгі сабындардан қандай ерекшелігі бар? Енді біреулер айтады, бұл жаңағы экологиялық таза өнім, пайдасы көбірек деген сияқты. Біздікен таза малдың майы, ешқандай бас құзат қосылмаған қалал. Химиялық қоспа жоқ. Химиялық қоспа жоқ. Қалал әсіресе. Басқалай арам заттар жоқ. Сондықтан қалал деп жазып жатырмыз. Береке халал деп жатырмыз. Береке мәркесі қалал деген енді ол. Басқа зат жоқ деген сөз. Мұсылманша. Иә, енді сондай жаңа тұтынушылар жағы қалай қазір уақытта? Біз енді жаңадан келгендіктен көп ел танып біле алмай жатыр әлі. Сондықтан енді анықтап бір газетке шыққанбыз, Өскеман газетіне. Халықтар енді біліп, енді сұраныс жасап жатыр. Қазір күннің суық байланысымен және де қазір тұтынушылар әлі ондай көп болмай тұр. Енді Алла бұйырса, күн жылынса, енді сұраныстар көбейеді сияқты. Сұраныс көбейеді деген ниеттесіздер. Енді біз бүгін негізінен осы тақырып бізде бақыт формуласы, әр сала
жаңа мамандар келіп, жаңағы өздерінің жұмысынан ләззат аламын, жалпы бұл менің хоббиім деген дүниелерге тоқталып жатыр. Енді сіздердің жаңағы жаңа кәсіптеріңіз сіздер үшін бұл бақыт алып келді деп айта аламыз ба? Айта аламыз, енді сол кәсіптеріміз жатырмыз, біздің қолымыздан енді. Оның қосымша бір магазин ашқанбыз, соныменен енді. Сол бірнеше адамды кәсіптендіру үшін бақыт алып келеді деп. Енді Айдын мырза, өзіңіз бір екі ауыз сөз айта кетсеңіз, үндемедіңіз келген. Мен енді Ағысының күйеу баласы болам. Мен де Қытай елінен 2007 жылы көшіп келген. Осы кісілер келгелі көшіп келгеннен бері осы зауытты, осы кісілерге көмектесіп, осы сабынның жасалып жолдарын зерттеп, осы сабынды жасап шығардық. Енді қазір сол осы жұмыстармен ары қарай жаңағы ипімізді аштырдық. Енді осы сертификат жасату керек екен, сол жолдарда қазір жұмыстарын жасап жатырмыз. Енді ары қарай тағы көмектесетін грант жаңағыдай нелер болса, осы сертификат жасатуға дегендей сондай көмектер болса, қазір біз жақсы не жолдарын білмей жатырмыз. Қалай, қай жерге бару керек деген сияқты сондай. Иә, сондай жұмыстарға көмектесетін, жолын көрсетіп жіберетін кісілер болса. Жастар жағының қызығушылығы қандай қазір бұл салаға? Қазір енді біз енді ашқанымызға бір аз уақыт қана болды. Ары кетсе бір үш ай болды. Қазір күн суық, аяз кезінде станок тұрған жерлеріміз суық болғанына байланысты кішкене тоқтап тұр. Енді ары қарай күн жылынғаннан кейін тағы осыған қызығамын, үйренемін деген кісілер болса, ары қарай дәз үйретіп, көмектесіп нетуімізге болады. Яғни кәсіпті одан әрмен жалғастырып, үйреніп, нетем деген кісілер болса, көмектесіп нетеміз. Енді сіздің қызметіңіз қандай бұл кәсіпте қазір уақытта? Мен осы сабынның рецеп жасалу жолдары. Өзіңіз жасайсыз, өзіңіз құрайсыз? Иә, өзіміз. Атам екеміз бірігіп, тағы көмекшіміз бар. Шақтап соның жасап шығарамыз. Яғни кәсіптегі негізгі жұмыстың бірі бұл, енді сіздің қолыңызда деп айталамыз. Енді бізге берілген уақыт шектеулі, осында жаңа кәсіпті бастап жатыстар өмірдегі бұл. Енді Шығыс Қазақстандағы алғашқы деп айталамыз, енді бұған дейін болды ма бізде? Бұған дейін болған. Бірақ дегенмен де осы шағын өздері жеке бастаған жандар сіздер біріншісіздер, менің енді білуімше. Үлкен кәсіпорындарда жасалады ғой бұл? Шағын тағы басқа кісілер болуы мүмкін, бірақ біз жаңадан бастап жатқаннан кейін көп ешкімді білмедік. Енді кәсіптеріңізге Алла береке берсін деп айтқымыз келеді. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған Жігер Боранбай, сондай жаңа кәсіпкерлердің бірі, екіншісі Айдын Қасиддан. Келесі кезекте біз топ 5 айдарына кезек бергіміз келіп отыр. Арнамыздан алыстамаңыздар. Доброе утро, дорогие телезрители! Представляем вашему вниманию топ-5 видео из социальных сетей. В ТикТоке появился новый тренд с букетом цветов. Давайте вместе посмотрим. Необычный формат. Девушка спустя 12 лет повторила фотографии своей мамы. Видео дедушки, который качает свою внучку на качели, растрогало пользователей ТикТока. Тренд «Мол, я тебе не пара» популярен не только среди людей. Теперь под этот звук хозяева снимают своих питомцев. Мол, я тебе не пара. А кто теперь кому не пара, Володенька? Курьер, который, несмотря на расстояние, решил выполнить заказ на Чимбулаке, удивил многих. На этом наш топ подошел к концу. Желаем всем хорошего настроения. До встречи!
Құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтайдың ақпаратты сазды бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Риддер Жайдарман тобы, қазіргі уақытта көпшілік көрерменге керемет көңіл күй сыйлап жүрген көңілді жандар деп таныстырғымыз келіп отыр. Осындай бір аты шулы қаладан Риддерден осындай жаңағы команда шығып жатыр. Бұл білмеймін, республикалық деңгейде алғаш рет деп өзім естіп жатырмын. Иә, қош келдіңіздер. Қайырлы таң, көңіл күй қалай? Қызарып кетіпсіздер кішкене, иә, бар екен. Қош көрдік, шақырғандарыңызға рахмет. Неге рахмет? Енді Риддердегі алғашқы эфирге шығып отырған біз шығармыз. Білмеймін әлі, үйренісе алмай тұрмыз, рахмет шақыртуларыңызға. Иә, енді осы өздеріңнің туған жерлеріңізден команда ашып республикаға шығу, Жайдарманға бару деген бұл кімнің идеясы, қалай пайда болды? Біз енді бұрыннан осы, енді әртүрлі атаумен, но Риддердің балалары Жайдарман ойнап жүрдік қалалық жергілікті ойындарда. Былтырдан бастап, 2023 жылдан бастап нақты Риддердің атынан Риддер құрамасы болып республикалық фестивальға барып, осы Риддердің атын шығарып көрейік, Риддерде айтылатын мәселе көп секілді деп осы Риддер құрамасы болып қалыптастық. Жетістік қандай қазіргі уақытта? Былтыр алғашқы маусымызда республикалық Номад деген фестивальді финалист атандық. Жергілікті лигада вице-чемпион атандық. Өкініштақ. Биыл енді бұйыртса жаңа жылда, жаңа маусымда жаңа үміттер бар. Ұлттық лигаға жолдама алдыңыздар Астана қаласында. Бұл енді республикалық сайысқа бұл жағынан қандай жоспарда тұрсыздар? Енді республикалық лига өте жоғары лигалардың бірі ғой. Командалар, біз YouTube-тан қарап жүрген командалармен сайысамыз. Қарсыластарыңыз қазір? Қарсыластар өте мақты, барынша тырысамыз. Енді Яна қарындасымыздың да бір сауалы бар екен жолдай кесе. Менде осы сұрақ бар, командада әзілді кім жазады? Бір Әлішер жауап берсінші. Ассалаумалейкум, қайырлы таң, шақыртуларыңызға өте үлкен алғыс білдіреміз. Командадағы әзілді Дастан өзі жазады, жетекші. Дастан болғанда негіз көмектесетін авторлар. Мен сатып алады деп естіп жатырмын. Жо-жо-жо, сатып алғанда дәл қазіргі таңда көмектесетін ағалар бар. Өзімізге бағыт-бағдар беріп көмектесіп жүрген. Енді атап айтуға болатын шығар? Не болады, болады. Осы қалалық лигадағы директорымызда, редакторымызда және ағаларымыз, Жарқын Дәрмен, Айдар ағаларымыз қазіргі таңда өте көп үлесін қосып, жазып көмектесіп жүр. Енді өз басым жалпы стильге тоқталғым келіп отыр. Енді байқасам, осы Риддердің негізінен мәселелерін жеткізетін командасыңдар. Жаңағы билеу, ән айту деген сендерге тән емес. Онда стильге тоқтала кетсе команданың. Риддерден шығып билеу деген қате ойдым. Риддер жалпы былтыр ғой, негізі классикалық команда ретінде көптің бірі болып ойнап жүретінбіз. Былтыр бір ойында Риддер как раз тет шарылып, хайповой тетіп жатқан кезінде сол жаңағы ағаларымыз осындай бір стильді көрсеңдер, осындай бір бағытты көріңдер дегеннен кейін сол саяси жағынан болсын жақсы бір актуалды жаңалықтарды қозғап көрейік дедік. Халыққа ұнады. Сәтті шыққан сияқты. Сәтті шыққан секілді. Енді осындай проблеманы қозғайтын командаға жалпы Риддердің тарапынан бұл қолдау бола ма, жалпы ақшалай деген сияқты? Осы күнге дейін арнайы әкімшілік тарапынан қолдау болмапты, қаржылай. Бірақ көмектесетін кәсіпкерлер бар, ағаларымыз бар, апайларымыз бар, сол кісілердің атынан ғана бір қолдау бар. Әкімшілікте не қызығушылық жоқ, не әлі түсінбеді. Сол осы туралы бір толығырақ кешірім өтінемін, Яна, айта кетсең өзің. Әкімшілікке әр ойын сайын барамыз. Хат жазасыңдар, барасыңдар. Хат жазамыз, әр ойын сайын барамыз, көмектесіңіздер. Енді Жайдарман ол үлкен платформа ғой, ол жерде олардың да бір қызығушылығы болу керек деген ойда баратынбыз. Барған сайын адамдар ауысып, текст ауыспай жатыр ғой. Келесі жолы, келесі жолы деген мәтіндер. Мүмкін келесі ойындарда болып қалар. Оның да бір қайыры бар, иә? Болады.
енді жалпы жаңа тоқталып жатырмыз, енді биылғы негізгі жоспар туралы ұлттық лигаға өттіңдер. Өздеріңнен қандай нәтиже күтесіңдер? Алғашқы жыл, алғашқы маусым. Алғашқы маусым барынша енді шамамыз жеткенге дейін барамыз. Арнайы жобаларға бір қатысып көрсек дейміз. Жалпы енді біраз жоспарлар жайдарман көбейтсек деген ойымыз. Жергілікті ойын болсын, қандай ойын болсын, басқа жақтарға шақырса да риддердің атынан біраз жерлерге шықсақ деген ниетіміз. Енді біз көп байқап жатамыз осы Шығыс Қазақстанда, жалпы қазіргі Шығыс Қазақстанда осы жайдарманға деген бір қолдаудың аздығы өте көп байқалады. Аудандарда да бір аса қатты байқалып біле бермейді. Кейбір кездерде жалпы бұл енді бір реттік, бір фестивальдік, бір өнер ретінде қарап жатады. Бір жылдық жоспарға енгізбей жатады. Осы туралы айта кетсеңіздер, жалпы Шығыс Қазақстандағы жайдарманның дамуы. Жайдарман қозғалысы аз деп білеме, әлде білмедім, уақыттары жоқ па? Арнайы жоғары жақтың жайдарман қарайтын. Шынымен фестивальға баратын жалпы Өскеменнің Шығыстың қай-қай командасын алса да өте мықты. Ертең республикада міне Шығыстың баласы екен, Шығыстың командасы екен деп көрсете алатындай ақ сапалы командалар өте көп бар, шүкір. Бірақ қай-қайсы достарымыз ғой, бір жақсы бір демеушімен бара жатқан, мықты несиесіз бара жатқан, несиесіз бара жатқан бір команданы көрмеппін. Әйтеуір ойынның басында жүреді, бұйыртса болады ау, көмектесеміз деп айтты дейді да, бірақ артынан өкінішке орай. Жаңа жылдан кейін квартал жабылып қалды деген сияқты бір сылтаулар кездесіп жатады екен. Енді биыл үлкен бір жетістік деп айта аламыз, Шығыс Қазақстаннан 4 команда бірден жаңағы екінші деңгейдегі республикалық ұлттық лигаға жолдама алып жатыр. Бұл туралы не айтасыздар? Бұл жергілікті ойынның, жергілікті филиалдың жалпы сапасы өте жақсы секілді. Секілді емес, жақсы. Редакторымыз мықты, өйткені көп команда жоқ. Өзі азын аулақ команда болсақ та, редакторымыз әрбіреуіне қарайды. Бір маусым бойы ойнасақ, ертең Астанаға барғанда сапалы бір ойын ойнайтындай өзіміздің жеткілікті әзілдерімізді жинап береді, бағыт-бағдар береді. Ол үшін жұмыс жасап жатқандар бар. Өте жақсы көрсеткіш, жақсы бәсекелестік бар. Және енді Өскемен Шығыстан айтатын заттар өте көп қой. Шығыстық колорит бар ғой. Материал жетеді негізінен айтатын. Жетеді. Енді басқа қатысушыларға да тоқталсақ, өздеріңіздің ойларыңыз айта кетсеңіздер. Қайырлы таң барша көрермендерге. Жалпы енді біз ұлттық лигаға жолдама алдық. Негізі жаңа әріптесім айтып жатқан секілді, ол жерде де үлкен мықты командалар көп. Былтырғы жоғарғы лигада ойнап кеткен Абырой, Европолис деген мықты командалар осы біздің топта десек болады. Жалпы Шығыстан 8 команда жолдама алды. Бұл 8 командада жақсы лигалар ұтып алды, яғни 4 ұлттық лига, 4 номад лигасы. Бұл шығыстық командалардың ең бір ерекшелігі, басқа қалалардан қарағанда командалар таза ойнап шығады. Солған көп бізде назар аударады. Командалар жаңа редакторлық жұмыспен болсын, бір-бірімен ұйымшылдығы басқа қалалардан қарағанда ерекше. Енді жаңа жайдарман шығыста қатты дамымаған дейді, мен оған келіспеймін. Өйткені жыл сайын осы қалалық жарыстар болып жатқан кезде командалардың саны 2-есе, 3-есеге артып жатыр. Бұл жайдарманға жастардың қызығушылығын арттырып отқанын дәлелі деп ойлаймын. Енді мен келесі кезек Диастың жұмысына тоқталғым келіп отыр. Осы команданың әнмен әрлеушісі, енді өзіңнің жұмысың, кейбіреулер жаңағы қалай айтсақ, команданың жалпы жұмысын құртып жіберетінде немесе алға алып шығатында осы жаңағы диджей дейміз ғой, солар ғой. Енді өзің не айтасың? Бұл жұмыс командаға да үлесі зор, өйткені жалпы жайдарманның ішінде 80% деуге де болады, тапердан алады дейді. Бірақ біздің командада яғни бүкілі іріктеліп алынған жігіттер өте бір қайтып отыр. Мыңнан тұлпар, жүзден жүйрік жігіттердің бірі болып. Әлішер Датап айтуға болады. Әлішер Датап айтуға болады. Және де бұл жұмыста, яғни сценарийді жатқа білу керек қой негізі. Ол сценарий негізінен команда ойыншыларын емес, тікелей осы әуенмен әлейтін азаматқа да тікелей қатысты деп айтыламыз.
солай ғой дейсіз? Иә, дәл солай. Енді бүгінгі бізде негізгі тақырып осы бақыттың формуласы дейді. Осы жайдармашылар басқаларға қаншалықты жаңа күлкі мен бақыт сыйлай алып жүр қазіргі уақытта. Енді сіздерге көп қатысы жоқ шығар, сіздер негізі проблемаға жақын команда. Иә, негізі жайдарман қазір кез келген адамның қарайтын өте бір үлкен бағдарламасы. Өзімде мысалы кез келген уақытта жайдарман қараймын. Жайдарман барлық нәрсені ұмыттырады, күлесің. Қазір әзілдердің де сапасы өте жоғары. Кейбір кезде не болып жатқанын сол жайдарманнан көріп ақ білесің де. Өте күлкілі, әдемі күлкі сыйлай білетін, бақыт сыйлай білетін үлкен платформа деп білеміз. Иә, кейбір кезде жаңа аға буын өкілдерінің де бір түсінбей жататын кездер болады ғой. Бұл енді жаңағы әлеуметтік желіден хабары бар, жалпы саясаттан, басқа да жаңалықтардан хабары бар адамдар ғана осы жайдармандағы әзілдерді түсініп жатады. Енді өздерің тағы не айтасыңдар? Әлшер, жалпы адамға қаншалықты бақыт пен күлкі сыйлап жүрсің дәл сен? Ой, бұл қатты сыйлайды. Жалпы біздің командада осы Риддер қаласындағы өзекті, ауқымды мәселелерді көбірек қозғағаннан кейін бізде аса бір жеңіл әзілдер онша қатты шыға бермейді. Көшеде болған оқиға деген сияқты. Көшеде болған оқиға деген сияқты. Басқа командаларға ұқсас, бізде ондай тарап жоқ. Бізде өзіміздің қаламызда болып жатқан саяси мәселелерді астарлап, соны әзіл ретінде жеткізуге тырысамыз. Бақыт сыйлады ма сонымен? Бақыт, білмеймін, сыйлаған шығар. Иә, енді келгендеріңе көп-көп рахмет. Студияға келіп өздеріңнің ойларыңмен бөлісіп, жалпы осы жайдармандағы жоспарларыңды айта кеттіңдер. Сәттілік тілейміз. Биылғы жаңағы алға қойған мақсаттарыңның барлығы да орындала берсін дегіміз келеді. Иә, құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған, қазіргі уақытта ұлттық лига, яғни республикалық жайдарман ойындарына жолдама алған топтардың бірі, шығыс қазақстандық мақтаныштардың бірі деп айта аламыз. Жаңағы Риддер құрамасы. Келесі кезекте тағы бір үзіліске кезек береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Білем, өткен күндердің жыры біткен, сірә сорлы жүректің түрі кеткен. Алдыңызға бардым да амандасып, қолыңыздан ұстадым бір үмітпен. Бақытыма болса егер мұң қайтарым, сыйға берген тағдыр ма? Мұндай тыным, бөтеніндей көрсеткен өркі іпіңіз, сізді танитынымды кім айтамын? Қалай ғана ақылмен жай табадар, барам десем, барма деп айтады олар. Қайта айналып алдыма келе алмайсыз, мен де жылқысы емеспін, қайта оралар. Жат болуда тән шығар көпке деймін, ақталып кеп сырыңды төкпе мейлің. Танымаған көзіңіз кінәлі емес, танымаған жүрекке өкпелеймін. Дала жатты, уайымсыз самал десіп, тағдырда бір бақытты қалар кешіп. Қайта-қайта түйіскен жанар ғобал, есіңізге түспеді, амал нешік. Дорогие телезрители, вот и прошли целых 2 часа вместе с нами, с программой «Алтай Таны». Думаю, что мы вам сегодня помогли, и вы узнали формулу счастья свою особенную, и будете счастливыми не только сегодня, но и следующую неделю, и всю вашу жизнь. С вами были ведущие Яна Мумлева и Досжан Мухаммедкали. Иә, құрметті көрермен, апта басын осындай бір керемет тақырыппен бастадық. Яғни бақыттың формуласы, небір қонақтарымыз келіп, өздерінің ойларымен бөліскен болатын. Маған қызығы жаңа бақыт пен қуанышты үйлестіретін маманның жаңа түрлі тәсілдері, жалпы адам өз көңіл күйін өзі көтеру үшін түрлі тәсілдерді қолдануға болатынын мен жаңа ғана байқап біліп жатырмын. Келесі кездескенше, құрметті көрермен, аман сау болыңыздар.